Қайырлы таң көк байрақ, елдігімнің тірегі, арманына ат байлап халқым қайта түледі. Қайырлы таң Астана, азаттықтан жаралған, жауқазындай жас қала, айналасы көк орман. Қайырлы таң қара жер, қайырлы таң көк аспан, елдабан қыла көр, ынтымағы жарасқан деп, азаттықтың ақтаңында Таңшолпанды Нұролла Сағатпаевтың тамаша өлең жолдарымен бастаймыз. Қазақтың әр таңы дәл бүгінгідей бейбіт, мамыражай атсын, көңілдеріңіз шадыман шаттыққа бөленсін, қадірлі көрермен. Иә, ассалаумағалейкум қымбатты телегөрмен, ендеше қазақ елін тамаша бір әуенмен оятсақ деген ниетіміз бар. Таң нұрлы болсын деп Алаш ұлы тобының орындауында пай-пай-пай әнін ұстамыз. Қымбатты телегөрмен, бізден бірге болыңыздар. Өгейләтті бәнге салып топ-тобымен мында қалып, бүйнеп жүрген қазақ ұлын біз боламыз пай-пай-пай. Қас батырдың алмасы біз асса өзін арнасымыз, үш арыстың таңбасымыз, жалғасымыз пай-пай-пай. Кәй-кәй әні бар, сал сүйрелей сәні бар, қайыспайды жаны бар, танып ал, танып ал. Кәй-кәй әні бар, сал сүйрелей сәні бар, қайыспайды жаны бар, танып ал, танып ал. Бұл жұрнадай күмгірлеген күйге, ұсала кеп ой жеткен биле. Бұл жұрнадай күмгірлеген күйге, ұсала кеп ой жеткен биле. Биле, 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 биле. Ұрғақ әннің кереметтей көңіл күймен қымбатты телегөрмен оянған боларсыздар. Біз тағы да қайырлы таң дейміз. Күндеріңіз сәтті әрі берекелі өтсін. Қымбатты көрермендер, енді қазір бүгінгі эфир барысына қысқаша шолу жасап өтсек. Мархабат. Қазақстан қоржынында 14 алтын, таэквондодан Азия чемпионатына тұңғыш рет қатысқан қазақ жігіттері ерледі. Жеңімпаздар бүгін бізде қонақта. Жеті атасын білген ол жеті жұрттың қамын жер. Қазақтың шежіре тарату дәстүрінің бүгінгі қоғамдағы мән маңызы туралы айтамыз. Жеті атаға қатысты ежелгі әдет ғұрып қаншалықты өзгерді? Қызаншақтық әдет пе әлде ауру ма? Қызаншақтың бойында аулақ ұстаудың қандай жолдары бар? Бұл туралы психолог кеңесінен біліңіз. Өмірде де, өнерде де жарасымды жұп Ерлан Орынбасар пен Баян Нұрмышеваның шығармашылығында қандай жаңалықтар бар? Таңғы сұхбатты өткізіп алмаңыздар. Алдағы 3 сағат барысында қадірлі көрермен осы және өзге тақырыптарды Таңшолпан төрінде талқыға саламыз. Бізбен бірге болып, тікелей эфирде хабарласуға, ой бөлісуге толық мүмкіндіктеріңіз бар. Ал қазір ұйқысын аша алмай жатқан көрермендер болса, әріптестер. Енді ұйқы қанды ма? Алдымен бірінші сұрау өтейікші, ұйқы қанды ма? Қанған жоқ. Қанған жоқ? Қанды. Әрине қанды. Негізі қыстың күні жылы төсектің астынан шыққың келмейтіні рас қой. Әрине. Шыққыларың келмейді ғой, мойындаңдар, таңертең. Дала егерде ыстық болып тұрса, міндетті түрде ұйқың көп келмейді, өйткені ерте тұрып, қозғалысқа шыққың келеді. Ал күн суық болып тұрса, боранды күні рахаттанып тұрғың келеді. Әне мойындадым, Жансер. Қыстың күні де ерте тұрғысы келетін және бір жерге асығатын адамдар бар. Қай жерге? Спорт. Спорт саласының мамандары әрине фитнес орталығына немесе өзінің сүйікті әуен қосып қойып, өз үйінде де жаттығу жасауға асығады. Ендеше қымбатты телегөрмендер, сіздер түсініп отырған боларсыздар. Таңшолпан бағдарламасы дәл қазір сіздерге бойларыңызды сергітіңіздер деген кеңес береді, өйткені бізде таңғы жаттығу фитнес айдары. Сонымен біз бастаймыз. Қайырлы таң, құрметті көрермен. Көп жасау деннің саулығы, ал көп жасау үшін үнемі жаттығу жасаудың орны бөлек. Бүгін біз сіздермен гантель арқылы жасалатын жаттығу түрлерін көрсетеміз, ал сіз гантельдің орнына сусынның бөтелкесіне су құйып, толтырып қолдансаңыз болады. Олай болса, бірге жаттығып алайық. Бірінші жаттығуымыз біздің қол алдыда жоғары созамыз. Бір, қолымызды жоғары төмен қаратамыз. 2, 3, 4. Тағы да қайталаймыз. Жақсы. Ал енді кеудеміздің тұсына ұстап, оң қолымыз созып, өзімізге жинаймыз. Сол қол. Жақсы. 1, 2, 3, 4. Жалғастырамыз. Тағы да қайталаймыз. Соңғы рет, соңғы төрттік. 1, 2, 3, 4. Ал енді келесі жаттығымыз. Аяғымызды, оң аяғымызды алдыға қойып, қолымызды екі жақтан көтереміз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Жақсы, аяғымызды ауыстырдық. Келесі аяқ. 1, 2, 3, 4. Жалғастырамыз. Жақсы. Ал енді кеудемізді оңға бұрып, қолымызды алдыға созамыз. Кезектен кезек жинаймыз. 2. Қолымыз кеуденің алдында. 1, 2, 3, 4. Тағы бір төрттік. 2, 3, 4. Осы қалыпты сол жақтан бастап қайталаймыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Жақсы. Енді келесі жаттығуымыз орнымызда тұрып, екі қолымызды екі жаққа көтереміз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Тамаша. Осымен біздің таңғы жаттығуымыз аяқталды. Әрдайым денсаулықтарыңызды күтіп, спортпен айналысып жүріңіздер. Сіздермен таңғы жаттығуды өткізген Инесса, Оксана және мен Гүлнұр. Менің атасым Гүлнұр және оның құрбыларымен бірге біздің көрермендеріміз таңғы ұйқыларынан тұрып, бірге таңғы жаттығу жасады деген ойдамыз. Олай болса, нағыз сергек көңіл күймен әрі қарай тамаша бір аңдатпа көрсек қала қарайсыздар. Таң жарық болсын, қадірлі көрермен. Ұлттық арнаны Таңшолпанды тамашалап отырған баршаға бүгінгі күн сәтті берекелі болсын дейміз. Күннің сәтті өтуі міндетті түрде адамның көңіл күйіне байланысты, ал көңіл күйіңіз көтеріңкі болу үшін таңғы жаттығу жасау керек. Егер салмақ қосқыңыз келмесе, таңғы жаттығуды міндетті түрде таңғы астың алдында жасаған дұрыс дейді мамандар. Дене қимылынан кейін бір стақан су ішіп, бір сағаттан кейін таңғы асқа отыра берулеріңізге болады. Баян, өте дұрыс айтасың. Таңертең ерте көбінесе кепкен жемістермен қатар алма, банан, алмұрт, шырны пайдалы екенін бәріміз білеміз. Осыған орай біз бүгін студиямызға жеміс жидектерден карвинг жасап, оның пайдасы туралы айтып беретін боламыз. Бізге Айжан ханым көмек беру үшін келді. Себебі Айжан ханым жеміс жидектердің тілін жақсы меңгерген карвинг маманы. Қош келдіңіз, қайырлы таң. Қайырлы таң сіздерге де. Таңғы асқа міндетті түрде жеміс жидектерден біреуін қосатын шығарсыз де? Әрине, көбінесе алманы жеп отырамыз. Негіз Айжан ханым таңертең ашқарынға жеміс жидектерден жасалған шырынды ішу негіз зиян деп жатады. Себебі оның ішінде цитрусты болғаннан кейін асқазанға зиян болды, қышқылды көтеріп отырады. Сондықтан міндетті түрде су ішу керек, кейін ботқа және екінші таңғы ас ретінде жеміс жидектерді жеуімізге болады. Өте жақсы. Енді карвинг өнері туралы біз көп айтамыз, бірақ көбіміздің қолымыздан келмейді. Ғаламтордан қарап жатамыз, тәжірибе жүзінде құрбыларымыздан көреміз. Бірақ бұл өнерді меңгеріп алу үшін не істеу керек? Меңгеріп алу үшін көбінесе интернет желілер арқылы, немесе кішігірім шағын сабақтар арқылы, шеберлік сабақтар арқылы үйренуге болады. Яғни 1-2 сағаттың ішінде дажы. Айжан, енді біз осындай әдемілікті қалай жасалғанын біздің көріп отырған қыз келіншектер теледидардың алдына жақындай түсу деген ойдамын. Олай болса, бастайықшы. Мынау дайын Айжан ханымның жасап қойған дүниелері. Жаңа келе салғаннан бір 10 минуттың ішінде осыны турап әдемілеп қойды. Енді көрсетейікші, іс жүзінде қалай болады бұл? Мен қазір мандаринді көрсетейін. Бұлай гүл жасалғанда. Мандарин гүл жасайтын. 6 бөлікке бөліп аламыз, осылай. Қыздар, мандаринді 6 бөлікке бөліп аламыз. Қараңыздар. Яғни тек қана сыртқы қабығын ғана бөлеміз. Ішіне теспейміз, негізі ас үйге арналған осындай құралдар бар ғой, пышақтардан. Баян, осындай кішкентай пышақты көремін, бірақ бұл не үшін керек деп ойлайтын? Сөйтсем, бұл тай пышағы деп айталады, яғни арнайы карвинг өнеріне арналған. Аса тиімдігі жоқ. Бірақ бұл жерде қолдың ептілігі де керек сияқты, әдемі шығу үшін. Осылай, жемісіне қабығын айырамыз, осылай. Ажыратып аламыз. Айжан ханымның қолы епті, бірден жасап жатыр. Бізге үйрену үшін біраз уақыт керек сияқты енді. Бір-екі рет тәжірибеден өткізгенде үйреніп аламыз. Және де қазір Айжан ханым үйге қонақ шақыратын қыз келіншектердің көбісі осындай әдемі карвинг жасайтын өзіңіз сияқты мамандарды шақырып жатады. Қаншалықты сіз жиі шақырады? Менде осы желтоқсан айында жалпы айтқанда 60%-ға күндерім бәрі бос емес. Бос емес. Мінеке айттым ғой? Керемет. Бұл да бір қолдың икемділігі, қандай әдемі. Демек, сұранысқа е деген сөз, әрине. Мүмкін карвингпен айналысамыз ба, Баян? Мүмкін. Жұмыстан тыс уақытта. Оның үстіне бұл қонақтарымызды қуантатын анық. Грейпфрут. Грейпфруттан аяқтарын көрсетіп, ерекше жасап қойды көрсетейін. Ол үшін біз грейпфруттың жартысын 4 бөлікке бөліп аламыз, сондағы бір бөлігін алып, керек емес етін алып тастаймыз, жеуге ыңғайлы қылып. Сосын жемісін, терісін ортасынан алып аламыз. Ана пышақты бере тұрсаң, сонда осылай. Жалпы бір қарағанда қиын сияқты көрінеді, ал бірақ оңай көрінеді. Қазір енді алда мереке күндері келе жатыр, жаңа Айжан ханым өзі де айтып отыр ғой. Осы желтоқсан айында 60% менің күнім бос емес деп. Сондықтан да мінекей үйреніп алып, өздеріңіз үйден жасасаңыздар да болады, қымбат қыз-келіншектер. Мамандардың көмегіне жүгіну бір бөлек, өз қолыңыздан келіп тұрса тіпті жақсы. Кішкентай қыздарыңыз болса, егер осындай өнерді үйретсеңіздер, нұр үстіне нұр емес те. Айжан ханым, сізге көптен көп рахмет. Істіңіз берекелі болсын деп тілейміз. Және де осы желтоқсан айына 60% күнім бос емес дедіңіз, 100%-ға алда уақытта күніңіз бос болмасын деген тілегіміз бар. Қымбатты көрермендер, біз осы әдемі көңіл күймен ары қарай таңғы асқа кезек берейік. Қайырлы таң, қадірменді көрермендер, эфирде таңғы ас айдары. Таңғы ас сізге күні бойы сергек болу үшін таптырмас энергия көзі болып саналады. Таңшолпанның асханасы өздеріңізге сондай дәрумендерге бай, ерекше тағамдарды ұсынуды жалғастырады. Бүгін бізге көмектесетін бас аспазымыз Гүлшат ханым. Сәлеметсіз бе? Бүгін біз Таңшолпанның көрермендеріне қандай ас мәзірін ұсынамыз? Тауық еті қосылған гренки дайындаймыз. Оған бізге нелер қажет болады? Тауық еті, тостер наны, ірімшік, 2 жұмыртқа, 50 грамм сары май, салат жапырағы, 250 мг сүт және дәмдеуіштер. Ең әуелі тауық етін жұқалап кесіп аламызды, тұздап дәмдеуіш себеміз. Оны қызып тұрған майға қуырып аламыз. Нанның бір жағына сары май жағамыз. Жұмыртқаны шағып, оған дәмдеуіштер саламыз. Қуырылған етті нанның үстіне қойып, ірімшікті де қосып, нанның екінші бөлігімен біріктіреміз. Оны қызып тұрған табада қуырамыз. Екіге бөліп, тәрелкеге саламыз. Асыңыз дәмді болсын. Осындай тойымды таңғы астан кейін Таңшолпанды көріп отырған барша көрерменге қайырлы таң дейміз. Бізде танымды, қызықты әрі пайдалы ақпарат бәрі-бәрі тек сіздер үшін арналады. Қызықты деген ақпарат дегенге деп айтса болады. Әлемдегі ең қызықты мамандықтар туралы, егер де сіз Google-дан іздей қалсаңыз, оның ішінде не бар да ойлайсыздар? Мен айтайын, сиырларға педикюр жасайтын шеберлер бар екен. Европа мен Американың элиталы фермерлерінде осы мақсатта арнайы маман жұмыс істейді. Педикюр. Мәссаған, Жансерік, расында естімеген елде көптеген осы шығар. Баян, расымен де өте дұрыс айтасың, енді бірақ сиырларға педикюр жасау деген әдемі қылып бояп беру емес. Басты себебі қымбат телегөрмен. Ол жерде тұяқтары нашар, күтімсіз болса, соларды реттеп түзеп береді. Сол кезде сиыр сүтті көп береді. Ал егерде нашар болса, сүтті аз береді. Жансерік, шынымен де мен бұрын соңды мұндай ақпаратты естімеппін. Шынымен де мен үшін тіптен қызық болып отыр. Ал Швейцарияда ит болып үретін адамдар бар. Бұл да қызықты мамандықтардың бірі, ал керек болса. Демек, оны да өзіндік бір керегі болып тұрғы баяны. Солай сияқты. Дұрыс айтасыңдар, бұл елде ит сатып алсаңыз Швейцарияда мемлекетке салық төлеу міндеттелген. Кейбіреулері ақша төлеуден бас тартады екен. Осындайда көмекке иттің дауысын салатын жандар келеді. Расымен де олар қай үйде ит бар екендігін осылай тексереді. Егер оның жүйеге тіркелмегендігі анықталса, қожайын айыппұл төлеуге міндетті. Егерде ит болып үре алатындар болса, енді біздің елімізде мүмкін Швейцарияға барып жұмыс істеуге болатын шығар дейміз. Мен таптым, кім баратын? Кім? Аманғали. Аманғали Спабек баруы мүмкін. Аманғали Швейцарияның ең сұранысқа ие мамандарының бірі болатыны сөзсіз. Швейцарияда расымен де ең бай адамдардың бірі болатыны сөзсіз. Оның үйінде үлкен ит те, кіші ит те бәрі болатын еді. Осы тақырыптағы және өзге де тақырыптағы қымбат көрермендер, қызықты мамандықтарға кезек берсек деген ойдамыз. Флорист болып қызмет ету қаншалықты қызық, бұл жөнінде Сымбат бізге толығырақ айтып береді. Күні бойы техниканың компьютердің алдында отырып та шаршайсың. Оның есесіне табиғат аясында өсімдіктермен бірге жұмыс істесең ғой. Табиғаттың бар сұлулығын осы төрт қабырғаның ішіне жиып алып, адамдарға ғажайып тамсандырар гүлшоқтарымен қоса керемет көңіл-күй сыйлай алу тек қана флорист мамандардың қолынан келеді. Бүгін мен де флорист болып жұмыс істеп көрейін. Сәлеметсіз бе? Мен флорист маманның жұмысымен танысқым келіп еді. Флорист болып жұмыс істесем бе деймін? Иә, жақсы, жарайды. Жүріңіз. Бұл гүлдер сақталатын бөлме. Мынау бөлмеде температураның 5-10-15 градусқа дейін болу керек. Бұл гүлдер бізде Голландиядан келеді. Мынау қандай гүл? Мынау гортензия деген гүл. Өте көп күтім керек бұл гүлге. Суды 2 күнде 1 рет ауыстыру керек. Су тек қана мұздай болу керек. Гүлшоқы тек қана елдерге емес, сонымен қатар ерлерге де сыйлауға болады. Мысалы, ерлерге клематис деген гүлдерді әрдайым қосамыз. Клематис және гортензия да өте жақсы көрінеді. Тағы да трахериум деген гүлді да қоюға болады. Осылайша гүлдің түрлерімен танысып, оларды қалай дұрыс күтіп баптау керек екенін білдім. Басынан емес, сабағынан ұстап алу керек. Түрлі композициядан бір гүл шоғын жасау үшін ерекше талғам керек. Өйткені олардың өзара үйлесім тауып тұруы өте маңызды. Таңдап алған гүлдерімізден гүл шоғын жасауды да бастап жібердік. Бұл гүл шоғы спираль техникасымен жиналады. 2 ақ гүлді қолдануға болмайды. Бұл жерде қызғылт түс болса, мұнда ақ гүлді қоямыз. Гүл шоғын жасау барысында гүлдің сабағын қаттырақ ұстап тұру қажет. Бұл оның жан-жаққа шашырамай берік болуына кепілдік береді. Оны арнайы жіп арқылы 2 рет күрмеп түйу керек. Енді біз түс қағазды таңдаймыз. Мүмкін оған осындай түс қажет болады? Жоқ, бұл келмейді, себебі олар бір түсті. Гүлдің түсіне қарап, оған сай түс қағаз таңдауда талғамды қажет етеді. Бүгінгі таңда гүлді декоративті қорапқа әсемдеп салу да трендке айналды. Мұндай гүл шоғын дайындау үшін ең алдымен сізге арнайы сорғыш қажет болады. Ол өз бойында суды ұзақ уақыт ұстап тұрғандықтан, оған орналастырылған гүлдер қурамайды. Осындай ғажап гүл шоқтарын жасадық. Дегенмен, флорист болу да оңай емес. Ерекше күтім қажет, талғам қажет. Ал маған мәтін жазып, түсірілімге барып келген әлдеқайда оңай сияқты. Қымбатты телекөрмендер, қымбатты ер азаматтар, қыз-келіншектерге гүл сыйлаңыздар. Гүлдеріңізге гүл сыйлап үйреніңіздер дейміз, ал біз дәл қазір шағын аңдатпаға кезек береміз, алысып кетпеңіздер. Таңшолпан бағдарламасының шығармашылығы жұмы және техникалық жұмы қымбатты телегөрмендер әр қарай жұмысын жалғастырады. Біз тікелей эфирдеміз, бізге байланысқа шығыңыздар және бүгін біздің студиямызда нағыз чемпиондар келіп отыр. Ассалаумағалейкум. Мен чемпион сендер ме? Қайырлы таң. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Көңілің қалай? Жақсы. Ұйқығанды ма? Ұйқығанда. Мен таныстырып өтейін, қымбатты телегөрмендер. Бүгін бізде қонақта Азия чемпионы таэквондодан қызыл белбеу иегері Арсен Амангелдинов. Арсен міне бірінші болып отыр. Арғарай, Азияның абсолютті чемпионы қызыл белбеу иегері Бейбарыс Болат біздің ортамызда. Сондай Азия чемпионы біріншідан қара белбеу иегері Айдын Искалиев бүгін бізбен бірге. Және де Азия чемпионы біріншідан қара белбеу иегері Ислам Ануарбек. Жігіттер, қош келдіңдер. Көңілкей жақсы дедіңдер, ұйқы қанды дедіңдер. Енді біз сұрайық енді барлы. Қалай болды, не болды? Қалай барып келді, қанша мемлекет қатысты бұл үлкен жарысы. Малайзия астанасы, Куала-Лумпурде өткен ITF таэквондодан Азия чемпионаты. Бұл бірінші рет біздің Қазақстан бұл турнирге қатысып отыр, алғаш рет. Қалай барып қайттыңдар Малайзияға? Жалпы Куала-Лумпур қаласында өткен Азия чемпионатына Қазақстан атынан 12 спортшы барды. Сол әрбір Қазақстан құрамы командасының мүшесі өте жоғары деңгейде өнер көрсетті. Әрбір мүшесі орын алды. Жалпы қатысқан 10 мемлекеттің ішінен біз жүлделі 4-ші орын алдық. Мен жалпы өзім туралы айтсам, спаррингтен жүлделі 1-ші орын алдым, және ағаш сындырудан да бірінші орын алдым. Алтын медаль егер атандың, е? Алтын медаль егер атандың. Қола тұр ғой сенде. Өкінішке орай, бүгінгі алтын медальдарым қалып кетті. Сондықтан... Негізі бар дейсіз ғой. Ең бір қарапайым жігіт. Алтын алтын мен қоланы атып. Я енді осы жерде біздің кішкентай Бейбарыс отыр. Ай, шіркін-ай, алтынды жылзып қояды, жаным. Бейбарыс, қалай болды жарыс? Қаншадасың өзің жасың қаншада? 8-де. 8-де? Екінші сыныпта оқисың, е? Жоқ, үшінші. Үшіншіге өттің ба? Қалай екен Малайзияға? Бірінші рет бардың ба? Иә, бірінші рет бардың. Бейбарыс сенде 2 алтын медаль. Иә. Ұнады ма саған Малайзия? Ұнады. Айтып берші бізге Малайзия жайында. Қалай болды? Пойызбен бардыңдар ма? Самолетпен бардыңдар ма? Жоқ, машинамен бардыңдар ма? Қалай болды? Біздер анда самолетпен бардық. Самолет қайтадан Алматыға ұшып келдік. Сосын Алматыдан Астанаға дейін ұшып келдік. Ол жақта қалай екен? Халқы қалай, табиғаты қалай екен? Күн ыстық па? Күн өте ыстық, табиғаты жақсы, ағаштар ұзын, пальмалар бар. Ең бастысы? Табиғаты ағаштар ұзын. Байқаған дүние сол. Бейбарыс, сен қанша кездесі өткіздің? Қарсыластарың қалай болды? Қиын болды, 3 қарсыласың болды? Иә, 3 қарсылас болды. Мен біріншіден жеңдім, екіншіден жеңдім, үшіншіден... 3 кезеңде сен күреске шықтың, е? Иә, үшінші жеңгенде бірінші орын алдым. Абсолют чемпион. Абсолют чемпион. Деген атағын. Тілі скажи. Бізде тілі деген бар. Содан мен тоже бірінші орын алдым. Сосын мен мынау кубокты алдым. Мынау кубокты одан кейін сен алдың. Ой, жарайсың. Расымен де міне Бейбарыс араларында ерлеп отыр. Енді Айдын. Сен айтып берші, қалай болды, сен бұл спортпен айналысып жүргеніңе қанша уақыт болды? Неге таэквондо? Мен бірінші 11 жасымда келдім. Әкем ғаламторда таэквондо сайтын көріп, бірінші тренировкаға апарды мені. Мен қатысып, бәрі ұнады және сол жақта қалдым. Енді 3 жыл болған қатысуыма. Қатысқаныңа, е? Иә. Енді осы Малайзияда өткен үлкен додада алтын, күміс, қола. Енді бұған дейінгі қандай жарыстарға қатыстыңыз? 3 жыл көлемінде қатыстың деп жатырсың ғой? Осы жақында емес, ақпанда Астанада СНГ кубогы өтті. 2018 жылдың басында. Соған қатыстым. Жазда Ташкентте болды, Өзбекстан чемпионаты. Россия чемпионаты Питерде болды. Соған қатысты. жалпы 3 жылда жақсы жетістік сияқты. Енді Арсен, өзің расымен де түріңе қараса, бой келбетіңе қараса таэквондистен аумай қапсың. Бұл спорт сен үшін жаралғандай. Бұл спорт менде өте ұнайды. Аяқ тебеді және қолдау... Аяқпен тебеге болады, қолмен ұруға болады, е? Мен бұла кезінен келдім, және бұл спорт өте ұнайды, және ол өте мұқты. Мұқты спорттардың бірі. Енді мен сізден басқалардың бәрі мектепте оқиды ғой. Сабақ қалай болып жатыр, үлгеріп жатырсыңдар ма сабаққа? Сабақта бір апта 10 күн болған жоқпыз. Сол үшін сабақта үлгеру керек. Жақсылап тұрып оқу керек. Не аласыз сабақ? Керек па сабақ? Сабақ керек. Керек сабақ, әрине керек. Спорт қатар жүріп керек. Ең бастысы білімді бірінші кезекке қою керек. Әрине, әрине. Бейбарыс, болашақта кім болғың келеді? Осы таэквондоны жалғастырасыз ба, жоқ әлде басқа спорт түрін тағы да байқап көресіз ба? Мен жалғастырамын да бітірем. Қай кезде бітіреді бұл таэквондоның өзінің белгілі жас мөлшері бар ма? Оны білмеймін қашан бітеді. Ислам, бар ма? Жалпы жас мөлшеріне тоқталып өтетін болсақ, мен өзім көрген бойынша 80 жастағы кісілерде айналысып жатады. Қандай керемет, е? Енді ол кісілер сіздер сияқты үлкен чемпионаттарға қатыспамайды ғой? Чемпионаттарға қатыспағанымен олар өздерінің денсаулықтарын жоғары деңгейде ұстайды. Сондықтан жас шектеу деген жоқ. Неше жастан басталады ең кішісі? Мен көргенім сол 3 жастан бастап. 3 жастан? 3 жаста бала әлі... 3 жаста кішкентай сияқты. Дегенмен де... Біздің үйірмеде 4 жастан. 4 жастан. 4 жастан. Ал енді бұл спортты меңгеру үшін қандай қабілет керек көбінесе адамға? Негізі орыстарда айтады желание. Ішкі ниет болса, барлық қиындықтарды жеңуге болады деп мен сенімдімін. Және де жаңа бейбарыспен осы біздің тікелей эфир басталмай тұрғанда сөйлескен кезде, жақындаған кезде қолмен ұрасың, кішкене алыстап кетсе аяқпен тебесің деп жатыр. Енді қаншалықты мысалы қауіпті емес па саған, мысалы бір жерің ауыртып алмайсың ба? Ол үшін қолды көтеру керек. Аяқпен тебейін жатқанда қолмен ұрып жүресің? Иә, ұрып жүресің. Яғни өзіңнің... Әлде жылжисың жиі... Өзің тәсілдері болып тұр ғой енді мұнда. Артына жылжисың. Мынау мысалға ағаш тебу, биіктікке тебу деп айтып жатырсыңдар, е? Мына жерде көрсетуге мүмкіндік бар ма? Жай ғана қолмен секіріп тебу деген сияқты. Неге болады көрсетуге? Тек медальдар шешпайығы, ол кедер кетірмесін. Кім көрсетеді? Айдын Искалиев. Бейбарыста көрсеткісі отқан сияқты. Бейбарыста. Ал, мынау жерде көрсетейік, қатты кішкене байқайық, мынау үстелдерге қатты тиіп кетпейік, сәл ардан тұрға болады. Сонымен, таэквондоның үздік үлгілері қымбатты телегөрмендер. Міне. Ай бай, қолын ауыртып алған жоқсын ба? Қалтаңа саласы болады. Осындай аяқпен ұру тәсілдерін біз бір жарым ай көлемінде жаттықтырамыз. Кейін осындай үлкен жарыстарға шыққан кезде жүлделі орындарды. Тағы бір көрсетейікші баған соңғы соққыны жақсылатып көрсетейік. Міне, расымен де. Жансерік, мен бейбарыстың өзі бір-екі тәсілдерді көрсетсе қалай қарайсың? Бейбарыс қарсы емес, бейбарыс көрсетсе. Көрсетсің бе бейбарыс? Көрсете қойшы. Ал, келе қойшы, ал. Себебі қа теледидардың алдында өзің сияқты балалар отыр қазір. Бейбарыс, шешіп қойын ба? Кедер келтірмесін, не? Шешіп қойын ба, алып қойын ба? Жал, жақсы. Міне, сәл мына қарай, бері қарай тұрайық. Айдын бері кел, бейбарыс екенің. Дәл осылай тұрыңдар, сол жақсы көрінем. Тағы да? Ручкин. Міне, расымен де 8 жасар баланың бұндай әдіс тәсілдерді үйрену, дәл осылай соққы жасау, бұл үлкен жетістік деп білеміз. Жігіттер, жеңісті күндерің көп болсын. Біздің мына көк байрағымызды әлемге танытып, командалық есепте 10 мемлекеттің ішінен 4-ші орын алу, бұл үлкен жетістік. тіпті 8 жасар бала Малайзияға барып, өзін мықты екен дәлелдеп, кереметте абсолютті чемпион атанып отыр. Шолысын шын жүректен құттықтаймыз. Әрдайым биік белестерден көрініп, еліміздің намысын қорғай беріңдер. Рахмет. Біздің еліміздің көктеуін бүкіл әлемдік деңгейде желбір ететін, осында біздің жастарымыз көбейе берсін. Біз сіздермен мақтанамыз. Аман болыңыздар. Бізде шағынаңдатпақ, қымбатты көрермендер, арнамыздан алыстамаңыз. Сәрсенбі күнгі Таңшолпанның қымбатты телегөрмендер бірінші сағатын аяқтауға жақын қалдық. Таңшолпан бағдарламасы тікелей эфирде, бізге байланысқа шығу дестен шығармаңыздар. Ал біз керемет жаңалықпен бағдарламамызды жалғастырамыз. Қазақты сәт сайын әлемге әйгілеген әнші Димаш Құдайбергенов Қытайдағы Әлем Аруы 2018 байқауына өзінің аты берілген ұшақпен баратына белгілі болды. Бұл туралы әнші Instagram парақшасында бөліскен болады. Ол 8-ші желтоқсан күні Саня қаласында өтетін халықаралық байқаудың финалында өнер көрсетеді. Сондай-ақ Қазақстан атынан қатысатын Екатерина Дворецкаяға қолдау көрсетпек. Әлем аруында кездескенше деп жазған әнші инста парақшасында өз суреті бар ұшақтың фотосын жариялады. Ал бұған дейін Димаш әйгілі композитор Игорь Крутойдың «Любовь уставших лебедей» әнін орындап, Ресей сахнасында көпшілікті таң қалдырған болатын. Қымбатты телегөрмендер, еліміздің мақтанышы Димаш Құдайберген жаңа жыл қарсаңында ұлттық арнаның ең басты қонақтарының бірі. Сол үшін біздің арнаны таңдап бізбен бірге болыңыздар. Біз Димашқа тек қана ақ жол тілейміз, әрдайым биіктен көрінсін деген тілегіміз бар. Дәл қазір керемет ән Димаштың орындауында болсын. Сіздерге қайырлы таң тілеп, біз Таңшолпан жалғастырамыз. Кереметтен қымбатты телегөрмендер, сіздерде әрбір Димаштың жетістігіне қуан отырып деген сендеміз, ал біз енді өзге тақырыпта бағдарламамызды жалғастырамыз. Болатын бала жасынан дейміз. 7 жасар америкалық Райан YouTube-тегі ең көп ақы төленетін жұлдызға айналып отыр. Forbes экономикалық журналының мәліметінше, оның Ryan Toys Review каналы жылына 22 миллион доллар табыс тапқан. 22 миллион. Кішкентай миллионер ойыншықтарына видеорецензия түсіреді. Оған анасы, әкесі және сыңары көмектеседі. Бүгінде YouTube-те оның 17 миллион 300 мың оқырманы бар. Ой, не деген керемет расымен де. Бай болатын бала айырмашыл керек деген осы шығар. Ойын баласынан миллионер бала бола салды. Әрине, талаптанған жанды әрқашан тауда жеңіс күтері анық. Жансергі өте дұрыс айтасын, ең бастысы әр істе талаппен ниет болу керек. Бұл тұрғыда таза қазақша сөйлейтін Ақсана Сенинаны ерекше атап өту керек сияқты. Ақсана еңбектенді, үйренді. Ендеше Ақсананың қандай басқа да қырлары бар екен қымбатты телегөрмендер, өзге ұлт айдарынан бірге тамашалаймыз. 20 жастағы Ақсана Сенина қазақ тілін жетік меңгерген жастардың бірі. Әуелі мектепте, кейін университетте мемлекеттік тілде оқып, білімін жетілдірген. Күлкілен нәрсе болған, бізде автобуста біраз бұқандай, бір мына жаққа, допустим, мына жақта бір әйелдер сөйледі, сен үшін өткенесінде мына джинсы жыртық, сырғалар көп. Сіне, мә, сағанның қарашы, немене ол, қыз боп. Мен тыңдаймын оларды, менің бетіме қараса, кім айдан мен қазақша білемін деп, содан кейін бар. Мен айтам, енді не, мен жаспын. Мен бұлар үйге келгенде, маған бірден айта, сен қазақ неге классқа барасың. Думан мен Тани есімді мейірімді жандардың арқасында 2 жыл бұрын Ақсана жаңа отбасының мүшесін айналды. Бұған дейін ол балалар үйінде тәрбиеленген. Ақсанадан бөлек шаңырақ елері тағы бір ұл баланы асырап алған. Ең біріншісі Амир болды, содан Ақсана, содан Құдай бізге Дарияны берді. Неліктен, еткені біз ойлап отырғамыз бір балаға мысалға жақсы не өмір сүруге мүмкіндік беру үшін. Содан Амирді алдық біз. Ол 6 айлық болған. Содан кейін бір досымыз бізге Ақсана туралы айтты. Неге көбісі кішкентай баланы аламыз дейді. Үлкен балаларда жанұяға қажетті үлкен балаларға. Содан біз Ақсанамен араласып, балалардың үйіне барып келгеннен кейін сондай шешім қабылдадық. Өзімізге аламыз деп. Мен үшін олар менікі қалайына өту керек. Ол менікі мама және папа. 2 жыл, бірақ сондай адамдар, мен ойлаймын, олармен бірге 20 жыл бойы тұрамын сияқты. Думанның айтуынша өмірдің өз заңдылықтары бар. Егер 2 баланы асырап алмағанда, туған қызы Дария болар ма еді, деп те ойлайды. Жан-жары Татьяна да осындай пікірде. Олар 2 бірдей баланы туғанындай көреді. Жетімдіктен құтқарып, тәрбие беруге мүмкіндіктің туғанына қуанады. Талапты Ақсана жоғары оқу орнын бітіріп, графикалық дизайнер болуды армандайды. Ата-анасы баланың арманы орындалу үшін көмек беруге қашанда әзір. Қымбатты телегөрмендер, Таңшолпан бағдарламасы тікелей эфирдегі жұмысын жалғастырады. Біздің байланыс телефонымыз, Баян Сенш. 75-72-22, бұл біздің байланыс нөміріміз. Сондай-ақ Таңшолпан төменгі сызықша ТВ, бұл біздің барлық әлеуметтік желілердегі аккаунтымыз. Құрметті көрермен, жазыңыздар, пікір, ой, лебіз, тілек, барлығын қабылдаймыз. Бүгін біз қымбатты телегөрмендер Instagram әлеуметтік желісінде сауал жолдап отырмыз. Сіз 7 атаңызды білесіз бе деп. Бұл тақырып жөнінде сәлден кейін біз кеңінен айтамыз. Бүгін күн сәрсенбі. Таңшолпан бағдарламасында әр сәрсенбі сайын ұлттық дәстүр айдарына ерекше мән беріледі, ерекше қонақтарымыз біледі. Олай болса, 7 ата туралы не білесіздер? Дайындалып отырыңыздар, бізге хабарласыңыздар, өздеріңіздің ойларыңызды, пікірлеріңізді айтсаңыздар болады. Расында да тектілік феноменін бүгін сөз етеміз. Біздің студиямызға қадірлі меймандарымыз келеді, осы саланың мамандары және өз 7 атасын жетік білетін қонақтарымыз да келеді. Егер сіз де 7 атаңызды жетік меңгерген болсаңыз, бізге хабарласыңыз, бөлісіңіз. Біз үшін сіздердің пікірлеріңіз аса қымбат. Дәл қазір бізде шағын ғана жарнама уақыты. Қымбат телегөрмендер, бізбен бірге болыңыздар. Иә, бүгін 5 желтоқсан, күн сәрсенбі, яғни сәрсенбінің сәтінде біз әдеттегідей ұлттық таным, әдет ғұрыпқа тоқталып, дәстүр айдарына кезек береміз. Иә, жеті атасын білген ұл, жеті жұрттың қамын жер. Бүгінгі басты тақырып жеті ата, шежіре таратуға қатысты болмақ. Жеті ата ұғымын қазіргі таңда кім қалай түсінеді, шежіре тараталамыз ба? Осы және өзгеде әдет ғұрыпқа қатысты жайттар бойынша тікелей эфирге хабарласып, қадірлі қонақтарға сұрақ қойып, өз пікіріңізді, ойыңызды білдіруге болады. Бізбен байланыста болыңыздар, қадірлі көрермен. Тікелей эфир нөмірі 75 72 22. Ал Астана қаласының коды 87172. Қымбатты телегөрмендер, біз байланысамыз. Ал дәл қазір осы тақырыпқа байланысты арнайы бейне топтама, одан кейін қонақтар келіп, толығырақ тарқатып айтамыз. Қазақ халқын өзге ұлттан даралап тұратын дәстүрдің бірде-бірі жеті аталық ұстаныммен ұрпақ шежіресі. Жеті ата тәртібі туыстық, ағайындық бірлікті, ынтымақты арттырады. Бастысы, батыс ғалымдары енді ғана дәлелдеп жатқан қан тазалығының кепілі бола алады. Ертеде балаға 7-9 жасынан бастап ата тегін үйрету міндетті болған. Содан да болар, ел арасында қанына тартпағанның қарысынсын деген сөз қалыптасқан. Жеті атадан ілгері қыз алысқандар бүгіннен бастап болмауы шарт. Егер олай болса, болғанына көз жетсе, жұбайларды тең бас қылыштамақ керек. Бұл Жәнібек ханның жарлығы. Сол заманда жеті атаға толған күннің өзінде бір рудың жастары некелесетін жағдай туса, ру ақсақалдар боз биені сойдырып, бір пәтуаға келіп, баталасып барып, рұқсат беретін болған. Міне, осылайша жеті атадан 300-ге дейінгі бір тұтас туыстық бітім бірнеше ғасырлар бойы қазақ халқы бір атаның баласы, бір тамырдан тараған деген ұстанымды орнатқан. Жүсіп баласағын, әйел алсаң 4 рудан алыстал, ол болмаса ей азамат қалысқал десе, Хакім Абай силасарлық тектінің кім танымас нұсқасын деп жеті ата дәстүрінің мәнін ұғындырған. Ағайын арасындағы үзілмес бірлік, бұзылмас тектіліктің негізі болған жеті атаны рет-ретімен дұрыс санаудың да өз жолы бар. Кейбіреулер жаңағы өзінің келесі ұрпаққа қарай санайды, ол дұрыс емес ол. Мысалы, әке, бала, немере, шөбере, шөпшекті. Ол енді келесі ұрпақ. Бұл жерде мәселе ұрпақ туралы емес, ата туралы. Яғни мен, әкем, атам, арғы атам, бабам, түп атам, тек атам деп осылай енді жеті атаға бөлудің, жеті атаның. Ал енді менің өзімнің жөнін айтқанда әкелерімнің, аталарымның атын айтып шығамын. Мысалы, бір аталарының ішінде мысалы Сәрсенбай деген адам болса, сонда мен сенен сұраймын, Сәрсенбай сенің қайсы атаң деп. Сонда сен айтасың, бабам дейсің. Немесе арғы атам десең, немесе түп атам десең, мен нешінші атаң екенін соған қарап біліп отырам. Қазақ даласында туысына, немесе қан жақындығы бар адамға үйленген жігітті қатаң жазалап, тіпті туған жерінен, елінен алысқа қуып жіберетін заң болған десе, бұл да болса ұлт тазалығы мен саналы ұрпақ тәрбиелеудің қам екені белгілі. Ал енді осы жеті ата не үшін керек болды дегенде, біріншіден қан тазалығы. Екіншіден жеті атаға дейін адамдар туыс болады бір-бірімен. Егер исламдық ұғым бойынша бір омырау ембесе болды деп, ағасының баласы қарындасының қызын алып жатса, немесе ағайынды екі жігіттің бір-бірімен құда болып жатса, оған енді ислам шариғаты жол береді. Бірақ олай болғанда, мысалы, бұрынғы бабаларымыздың ұғымы бойынша ол туыстықтан береке кетеді, елдіктен береке кетеді, елдің іші бүлінеді, ауызбіршілік жойылады деп бұған жол бермеген екінші себебі осы. Сонымен бірге тек қана, мысалы, жеті атаға толдың, енді қыз алса бер дегенде талапты олай қоймаған. Жеті атаға толып, жеті өзеннен өтіп барып, қыз алысу керек дейді. Туысы бірдің уысы бір. Ғалымдар жеті атаға дейінгі ұрпақ алмасу шамамен 1,5 ғасырға созылатынын дәлелдеп отыр. Ал осы дәстүрді елемеудің салдарынан туындайтын мыңнан аса ауру түрінің бар екендігін ескертіп, дабыл қағуда Қалай десек те, бабаның өсиеті баланың келешегі үшін екенін ұмытпасақ екен. Қымбатты телекөрмендер, Таңшолпан бағдарламасы тікелей эфирдегі жұмысын жалғастырады. Біз дәл осы тақырып төңірегінде бүгін студия қонақтарымен арнайы сұхбат құрамыз, талқылаймыз, жіктейміз, сол үшін бізбен бірге болыңыздар. Бүгін бізде қонақта таныстырып өтейін, зейнеткер, аудандық ақсақалдар алқасының төрағасы Серікқазы Байқоңыров ағамыз. Ассалаумағалейкум аға. Қош келдіңіз. Этнограф, журналист Бекен Қайрат ағамыз келіп отыр біз арнайы. Қош келдіңіз аға. Және де болашақ еліміздің тізгін ұстар азаматтарым 11 жасар Әлтайыр Кәрім мен 10 жасар Мұхамеджан Жұбаныш. Қош келдіңіздер, жігіттер. Қалдарың қалай? Жақсы. Қайырлы. 8-десің бе сен? Мен сені 10 жасар екен деп байқап отырсам, сен 8 жасар екенсің ғой. Жақсы. Қайырлы, студиямызға қош келдіңіздер. Әр сәрсенбіде Таңшолпанның төрінде біз ұлттық дәстүрлерімізге міндетті түрде тоқталып, әр қайсын жіктеп отырамыз. Бүгін енді тектілік феноменіне тоқталайын деп отырмыз. Яғни қазақта жеті атасын білмеген жетесіз деген сөз бар. Бүгінгі жастар қаншалықты біздің замандастарымыз жеті атасын біледі және оның маңызы қандай деген сұрақ бізді толғандырады. Ең әуелі, өзіңізден сұрайықшы. Жеті атаның маңызы неде? Жеті атаның маңызы өте жоғары. Жоғары деп айтатын себебім, бұл енді жеті атаға толмай қазаққа үйлендірмеген баласын, жеті атаға да толмай ешқандай шара жасамаған. Жеті ата деген ұғымда қазақтың қанының тазалығы, қазақтың өзінің тазалығы жатыр. Жеті атасын білмеген жетесі деген қазақтың сөзі бар. Оны айтқан себебі, жеті атаға толмай жаңағы үйлендірмегеннің арқасында жететсіз деп айтатын себебі сол деп ойлаймын. Бекен аға, енді өзіңіз осы тақырыпта қалам міндеттер тербеген шығарсыз. Бұл тақырыпты енді сізден артық білетін адам кемде кем ғой? Бұл жеті ата дегеніміз негізінен генетикалық жағдайының сыртында мұнда үлкен мән бар. Жалпы қазақ халқы рулық құрылымның ұлы даланың мәдениетін бойына сіңірген тұтас қоғам. Егер қазақтың рулық қоғамын білмейінше, оның жаңағы генетикалық, жаңағы даму әлеуметтік жағдайын түсіне алмайсыз. Сол рулық құрылымның негізгі тетігі жеті атадан құралады. Мәселе жеті ата қыз беріп қыз алу емес, мәселе туыстық қатынас сақтау. Түсіндіңіз бе? Өйткені сен өзіңнен қыз алып жүрсең, туыстық қатынасын өрлемейді ғой. Құда болу, құдандалы болу керек деген сияқты. Сондықтан бұл жеті атаның мынандай бір мәні бар. Жеті атасын білген ол жеті жұрттың қамын жер дейді. Ал жеті жұрт деген кім? Түсіндіңіз бе? Сондықтан бұл жерде жалпы біздің көшпенділер қазақ қоғамында ең бастысы адам факторы, адам капиталы бірінші орында отырады. Айталық, біздің қазақ қоғамында құл болмаған. Неге? Ал сізді білесіз ғой, ислам шариғатының ең негізгі тетігі адамды құлдықтан азат ету. Демек, құл болмаған қоғам қалай? Бұл әлеуметтік теңсіздік болған, теңдік болған бұл жерде. Сондықтан жаңағы жеті аталық құрылым, осыны толық қамтамасыз ете білген. Соның екінші жағынан жеті аталық құрылымда әлеуметтік жауынгерлік мәні бар. Яғни, сенің жаңағы көшпенділерді әскери жауынгерлік тактиканы ондыққа, жүздікке, мыңдыққа, түмендікке өліп отырған. Сонда бір атаның, бір әулеттің, бір шаңырақтың 10 баласын ондыққа қойып қояды. Ал сол әулеттің, аталықтың баласын жүздікке қояды. Арғай сол ұру-ұрумен жаңағы құрылымы болады. Мұндай жағдайда ол соғысқанда бауырынша оға бере ма? Түсіндіңіз бе? Міне, Шыңғысханда осындай жүйе, бұл түріктен келе шыққан жүйе. Екінші, жеті атаның ішінде тәрбиелік мәні бар. Әлеуметтік тәрбиелік мәні. Тәрбиелік мәні деген сөз, жалпы қазақ қоғамында институттар бар. Ененің, атаның, әженің, батырлардың, жыраулардың, ақындардың, ахундардың деген сияқты. Осының басы жеті аталық жаңағы генетикалық дейміз, не дейміз, әлеуметтік құрылымға негізделіп жасақталып та тәрбиелік мәні бар. Енді айта берсе көп. Мұны тек қана жаңағы қыз алыспау, қыз беріспеу деген ол бер жақ көрінісі ғана. Бер жақ көрінісі ғана. Өйткені бізден басқа халықтар, түркі халықтары, мұсылман халықтары ағасының баласын ала береді. Қаны бұзылып кеткен жоқ қой. мәселе онда емес. Мәселе сен өзіңнен қыз алмау арқылы, басқадан қыз алу арқылы соң туыстық қатынас, қоғам тұтастығын сақтап тұрған жоқсың ба? Сол арқылы бүкіл бүтін қазақ қоғамы тұтасып тұрған жоқ па? Түсіндіңіз ба? Ең негізі осында жатыр. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Жаңа орғаннан Ерубай есімді көрерменіміз хабарласып отыр. Біз байланысқа қосып пікірін білейікші. Қайырлы таң, ассалаумағалейкум. Сіз тікелей байланысасыз. Сәлеметсіз бе, Ерубайға? Тыңдап тұрмыз, өзіңізді айта қойыңыз. Тікелей эфирдесіз. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум, құрметті қазақ елі, құрметті Таңшолпан жүргізушілері. Мына бүгінгі сәрсенбінің сәттігіне баршамызға бақыт, береке, ынтымақ ала келсін. Көп рахмет айтамыз. Бұл шежіре деген мәселе өз бұрыннан келе жатқан дүние. Жаңа қонақтарда айтып отыр ғой, жеті атасы білмеген жетесіз деп. Бұл өте даулы мәселе қазіргі кездегі. Мына кезінде Мәшкүр Жүсіптен бастап Мұхамеджан Тынышбаевтың шежірелері, осы соңғы бір 15-20 жылдың көлемінде шежіре жазғыштар көбейіп кетті. Біліп жазады, білмей жазады. Сол мына кейбірде қарап отырсаң, мына Сейіткен Жақметовтің жазған дүниелері, Ақселеудің жазғандарында біраз дүниелер бар. Ал енді осы қарап отырсаңыз, осының ішінде қарама-қайшылықтар көбейіп кетті. Солар ата-бабамыз осы уақытқа дейін айтып жазып келген дүниені жоққа шығарушылар көбейіп кетті. Сондықтан мен айтар едім, қазақта шарты қошқар ем бұзады, шаламолда ел бұзады дейді. Мына ғалым екен деп аузына келгенін жазып, ұруды-ұруды бірін-біріне айдап салуды тоқтатпай болмайды. Бұл шежіренің ешкімге ойыншық емес. Бірақ екінші бір мәселе, мына шежіре жөнінде қазір баяғы қазақтар бабаларымыз жеті атадан кейін олардың аражігін ажыратып қызалысатын ағайын ет, ұру етіп шығарған. Бірақ осы мәселе соңғы 100 жылдың көлемінде болмаған дүние. Міне соның нәтижесінде қазір 13 атаға дейін кетіп, 14 атаға кетіп жатқандар бар. Бірақ олар әлі сол баяғы біздің жәндегі туыстық байланысымызбен қызалысып отыр. А бірақ осының арасының өзінде қазіргі жағдайда бірен саран бір ұрудан қызалып қою жағдайлар кездесіп жатыр. Яғни бізде мына ата-атаны бөліп ұру-ұруға бөлу мәселесін, баяғы ата-бабамыздан қалған жолды, алажықты кесуді қайттан бір қолға алып Қазақстан бойынша бір осыны жөнге қойса деген тілегім бар. Жақсы, Ерубай аға, таңғы уақытымызды бөліп, бізге хабарласқаныңызға ерекше алғыс білдіреміз. Расымен де өте орынды сыни пікір айтылып отыр, яғни қазір жазғыштар көбейіп кетті. Бұл мәселенің екінші бір жағы. Жалпы жаңа елбасының жеті қыры деген мәселе қозғалып, ұлы дала мәдениеті. Сол ұлы дала мәдениетінің бір бөлшегі мына жеті атаға. Және соның құжаттамасы негізі, түсіндіңіз бе? Сосын мына жеті атада ана ағамыз дұрыс айтып отыр. Бұл жерде тектілік пәнемені бар. Өйткені жаттан қан араласып кетпеу, жаттың тәрбиесі сіңіп кетпеу. Түсіндіңіз бе? Мен бізге факт айтайын. Мысалы Шыңғыс хан заманында Шыңғыс ханмен бірге өмір сүрген Жамұха деген ұлы қолбасшы болды. Өзі тек тұқым жағынан жаңағы неге келеді Шыңғыс ханның. Бірақ ол хан болмайды. Өйткені оның 7-ші атасы іште келген бала болады. Қатулағанның кезінде. Ол мәңгі хан болмайды. Ол мұңғыл емес. Екінші, көне түркі заманында аты ұмытып отырдым, Тауғаштың кезінде болу керек. Сонда хан сайлағанда, әлі Қытай жазбасында бар. Мысалы, мынау неге хан болмайды дейді. Өйткені мұның 6-ші әжесі шапқыннан келген көңет дейді. Түсіндіңіз бе? Сондықтан бұның арғы генетикалық, тәрбиелік, түсіндіңіз бе? Ол код ғасырлар бойы сақталады деген сөз. Сақталған, түсіндіңіз бе, жаңағы өзінде мынау жаңағы рухани жаңғыруды айтады ғой елбасы. Ұлттық код жаңғыртыңдар деді, осы. Бұл жаңғырту үшін тектілік деген тәрбие. Енді Серікқазы ата, бүгін Бекен аға, бүгін біздің студиямызда екі кішкентай болашақ міне жастар отыр, бүлдіршіндер отыр, бұл айтқан кезде еліміздің болашағы. Иә, Әлтайыр мен Мұхамеджаннан сұрайықшы, жеті ата дегенді қалай түсінесіңдер сендер? Жеті ата дегеніміз жаңағы келе жатқан ұрпақтың жалғасуы деп ойлаймын. Ұрпақтар жалғасуы деп ойлайсың, жақсы. Мұхамеджан, сен қалай түсінесің? Жеті атаңды білесің ба? Айтшы, жеті атаңды білесің. Жұбаныш, Әмин, Әбу, Жақай, Асан, Есен, Жарылғап. міне қазіргі балалар жеті ата деген кезде енді расымен де Бекен аға, Шерқаз ата бірден жеті атасын атап береді. Бірақ бұның түпкі тамырын, арғарайғы байланысын толығымен де көп атаналар, көп қазіргі қоғамдағы үлкен кісілер жөнді түсіндіре бермейді. Яғни жеті ата деген жай ғана бір жеті атаны атап беру ме, жоқ әлде бұның біз шатастырып алған тұстары өте көп қазіргі уақытта? Негізі болу керек. Ата, қалай ойлайсыз? Ол енді тек қана атап беру емес, жеті атасын құлағына құйып, нақтылы түсіндіретін болса, бұнда жаңа айтып отыр ғой, журналист Тосқан. Өте құнды мәселе, өте тарихи мәселе. Бұл енді жеті атасын біліп қана қалып балалардың осымен тоқтамай, жеті ата қандай мәселелер кіреді, қандай сұрақтарымыз ажында тұр, соның бәрін жеткізіп айта алса деген ойдамын. Алтайыр, саған атанаң осы жеті атаңды қай уақытта үйретті? Неше жасыңнан бері білесің? Мен 5 жасымнан қателеспесем білем жеті атамды. Қонақта, бір жаққа туыстардың үйіне барғанда міндетті түрде сұрайтын шығар, иә? Алтайыр, жеті атаңды атап берші деп. Иә. Ендеше сен бүгін қонаққа келдің бізге, үлкен міне көрермендердің алдында отырсың. Жеті атаңды атап берші? Абдырахман, Тілеулі, Нарымбай, Атығай, Саржан, Үсен, Кәрім. Әрекелді. Бізге хабарласып отырған көрермен бар екен. Біздің студиямызда жігіттер болса, 7 жасар кішкентай қыз, аруымыз, біздің кестестар Қарақат есімді ару хабарласып отыр екен. Оны да байланысқа қосайық. Ол да өзінің жеті атасын айтқысы келіп отыр ғой деймін. Қарақат, сәлем, сен тікелей байланыстасың. Қарақат. Қайырлы таң. Айта ғой. Мен дайынмын. Айта қой дайын болсаң. Айта қой, айт. Алтай, Байдалы, Дәуле, Шоқаман, Амал, Шыдық, Құтшан, Жанатуған, Досмайыл, Төлепберген. Өй, айналайын сенің тіліңнен, даусынан айналайын. Көп рахмет, таңғы уақытыңды бөліп, міне, таңғы сағат 8:20-да бізге хабарласып, Бекен аға, жеті атасын айтам деп тікелей эфирге арнайы хабарласып отыр. Бақын жансын дейміз. Иә, қазір осындай ұрпақтар бізге аздығыт еті расымен де, қазір көптеген кішкенде бүлдіршіндеріміз тіпті жеті ата былай тұрсын, қазақ тілінде сөйлей алмай жүретіндерінен қалай шыңыз шыңайдасын ол уақыт? Жалпы бұл мәселе жеті аталықта бізде тегін шежірелігіміз тәрбиелік мәне бар қайта-қайта етеді. Түсіндіңіз ба, елбасымыз айтты ғой, біздің қазақ тарихында ұялатын ештеме жоқ деп. Сондықтан ұрпақ жеті атасын тарихында ұялатын ештеме болмау керек. Оның тарихына басқұлт қосылмау керек. Түсіндіңіз ғой. Өйткені мұна әлемнің өзінің генетикасында нелер бар. Мысалы, еврей халқын алайық, аналықтан кетеді. Біз аталықтан кетеміз. Сондықтан аналықтан кеткен адамда тек болмайды. Өйткені әке жоқ қой. Осыдан сақтанған жүйе емес пе негізінеміздік. Түсіндіңіздер ме? Бізге қымбат телегөрмендер, сіздер хабарласа отырыңыздар. Байланыс телефонымыз 75-72-22. Біз дәл қазір шағын жарнамаға үзілеміз. Содан кейін осы тақырыпты ары қарай студия қонақтарымен жалғастырамыз. Алыстап кетпеңіздер. Қымбатты телегөрмендер, Таңшолпан бағдарламасы тікелей эфирде. Бүгін біз дәстүр айдарында өздеріңізбен бірге жеті ата тақырыбын қозғап отырмыз, яғни шежіре жеті ата тақырыбын қозғап отырмыз. Бүгін бізде қонақта тағы да бір таныстырып өтейік. Этнограф, журналист Бекен Қайрат ағамыз, зейнеткер атамыз Серікқазы Байқоңыр атамыз бізбен бірге. Сондай-ақ жастар Мұхамеджан, Әлтайыр және Абдурахман біздің жанымызға келіп қосылды. Сұхбатымызды әрі қарай жалғастырайық. Қош келдің, Абдурахман. Біз жеті ата туралы айтып отырмыз. Білуімше, сен де өзің жеті атаңды бала күніңнен жақсы білесің, е? Айтып бересің бе бізге? Иә, айтып берейін. Ассалаумағалейкум қазақ елі. Уағалейкумассалам. Мен өзім кіші жүз табын руынан шыққаным. Жеті атаңды айтатын болсам, Нұрке, бөлік. Қобалжыма. Нұрке, бөлік, сосын Өткелбай, Әли, Айтқұл, Естай, сосын мен. Өте жақсы. Енді, Абдурахман, сен бұларды жай ғана жаттап алдың бе есімдерін? Жоқ әлде әрбір атаңның жүріп өткен жолы, сіңірген еңбегі, батырлық бір кереметті ерлік жайында айтып бере аласың ба бізге? Әрбір атаңның жалпы кім болғанын білесің бе сен? Қайда туған, немен айналысқан? Иә, әрине білем. Мен негізі аталарым өнерге жақын болған. Өнердің қай түріне? Өнерде күй шығарады, домбырамен. Күй, бәрекелді. Домбырамен күй шығарады. Өзіңнің бойыңда сондай қасиет бар ма? Бар. Әкемнен дарыған десем болады. аталарының өнерін қазіргі заманда да міне арқалап келе жатқан азаматтың бірі. Енді Бекина, қараңызшы, жаңа біздің жігіттерден сұраған кезде жеті атасын бастап өзінің руын айтпаған болатын. Абдурахман өзінің руынан бастап отыр. Енді осы жерде трайбализм мәселесі шығады. Жалпы қазіргі кезде балаларға өз руын, жаңағы сенің руың бәлен деп үйрету бір жағынан дұрыс емес деп жатады. Яғни бірлікті бұзат деп жатады. Қаншалықты келісесіз? Руды төмен қарай санасаң бөлінеді, жоғары қарай санасаң бір кетеді. Ол осыны пайдалану керек болды. Осы пікірді күткен едім негізі. Идеологик мәні ғой. Туыстық қатынасқа реттеу керек қой, оны бөлініске реттемеу керек қой, түсіндіңіз бе? Пышақпен нанда кесесің, адам өлтіресің, сол сияқты. Сол сияқты әрбір дегеннің өзінің пайдалы да зиянды тұсы бар. Соны таңдап алуды айтады, ақыл дейді. Серікқазы ата, сіздің енді руыңыз сұрап білейік, айтып берсеңіз өзіңіз жайында. Менің руым Найман. Найманнан Белгібай, Белгібайдан Сүйініш, Сүйініштен Төленқытай туады. Төленқытайдан Қытай туады. Қытайдан Мейрам туады, Мейрамнан Байсиқ туады. Байсиқтан Байс туады, Байстан Байжігіт туады. Байжігіттен Тоғас туады. Тоғастан Дәуімбет, Дәуімбеттен Сәметей. Сәметейден Медет, Медеттен Елғонды. Елғондыдан Чаңдыбай, Чаңдыбайдан Ниетбай, Ниетбайдан Байғауыр, Байғауырдан мен тоғы. Жеті емес, бірнеше атаны атап отырым. Найманды таратып отырым. Найманды түгелі таратып отырым. Өйткені енді ол енді ұлтқа бөліну емес, ұруға бөліну емес. Бірақ атасын білу керек, әрбір бала, әрбір азамат қайдан шыққанын білу керек. Аға, сіз өз балаларыңызға, немерелеріңізге қай жастан осы дүниені үйретесіз? Мен енді 5-6 жасына дейін осылардың бәрін үйретіп отырам. Тіл шыққанда бірден? Тіл шыққанда осылай атасын, әжесін, қай рудан шықты, қалай өмірге келді, қалай тарады, бәрін айту менің міндетім деп ойлаймын. Енді бізге дәл осы тұста хабарласқан көрермен бар. Байланыста тыңдап тұрмыз. Қайырлы таң, сіз тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіз бе? Арқалықтан хабарласқан Қойшыбай есімді ағамызға ассалаумағалейкум дейміз. Қойшыбайға байланыстасыз. Әлі, сәлеметсіз ба? Қаңыз қалай, ассалаумағалейкум. Алейкумсалам, қалыңыз қалай? Жақсы. Мен мына арқалықтан хабарласып тұрдым, Қойшыбай есім. Иә. Тыңдап отырмыз. Менің айтайын деп мына жеті ата туралы хабар беріп отырған, сол туралы мына жеті ата хабарлары дұрыс. Біз айтып отырмыз ғой енді. Менің айтайын деген ойым, жеті атадан кейін сегізінші атада қызалысу бұрынғы ерте заманда болған ғой, үлкен аталарымыз айтып отыратын. Енді жаңа бір ағамыз шежіре жазып кетті, біреу олай жазып отыр, біреу бұлай жазып отыр, оны қалай жазып отқанын білмеймін, бірақ бізде де жазып отыр. Бірақ біздің жаңағы бұл шежіре жазған бір жағынан дұрыс та. Бұрында біз өзім қазір 72-73 өлсем де ішінде біле қоймайтын едім, қазір біліп жатырмыз. Бірақ соғысының жазған несі, 8-ші атада қызалық туралы ешқандай бір ауыз сөз айтпайды. Мен ол жазған кісіге хабарласып телефонмен айттым, бірақ оны ескерген жоқ. Уже біздің қазір жаңа шежіреден қарап отырсам, уже 16-ға тағы кетіп қалған екенбіз. Менің қазіргі немерем 16-шы атаға тіреліп тұр екен. Сонда екі қайтара қызалысуға келіп тұр ғой. Мысалы үшін менің айтайын деген негізгі ойым, бұрынғы 7-8 атада қызалысты, қыздарымызды кінәлайміз. Басқұлттан етіп ба, дәйтті, бүйтті деген сияқты. Енді ол қыз бейшараны кінәләп текері жоқ өлі, табиғаттың заң ол тұрмысқа шығу көріп. Жақсы, сіздің ойыңызды... 2 ғасырдан артық басқа бір жаққа, бірінен бірі, ол қазір бұрынғыдай немес қазір. Бір ауылда, бір жерде отырған тіпті қыздарға мүмкіндік болмай қалды. Сондықтан да басқұлтқа шықты өтіп. Соны мына шежіре жазғыштар кішкене жаңағы соңғы сөз дейді, соңғы сөз деп жазған, сол соңғы сөзде енді туатын ұрпақты осыған тіркей бердейді. Жақсы, Қойшыбай ата, енді сіздің негізге айтпақ ойыңызды біз түсінген сияқтымыз Бекен аға, негізі 8-ші атада қыз алуға болады деген мағынада айтып жатыр. Яғни қазіргі енді меніңше бұл пікірмен аздап келіспеймін, өйткені қазір қыздарымыздың шетел азаматтарына тұрмысқа шығуға болса да бір себеп болуы мүмкін дейді. Осы жайында енді. Жалпы шежіре ақиқат емес. Бұл жай шен деген адамдардың тізбесі. Бірінші, екінші абай айтады. дәстүрдің озығы бар, тозығы бар деп. Сондықтан бұл шежіре мәселесінде заманға сай дамып отыру керек те. Бірінші мәселе. Екінші мәселе жалпы өмірде бәсекелестік деген болады. Бәсекелестік. Не сонда біз ескі қазақи жүйемен отыруымыз керек пе? Заманға сай. Сол бәсекелестік қабілетті дамыту соны бұрынғы қалыптасқан дәстүрлі дүниелерімізді мына заманға сай дамытып ілгерілетіп осы заманға үйлестіруіміз керек та, осы үйлестіре алмадық қой. Сондықтан қайтеміз, анда тартамыз, мында тартамыз, қазақтың шежіре жағынан басқа мәселе қалмады. Өйткені деңгей сол. Деңгейді өсіру үшін не істеу керек біз ағай? Деңгейді өсіру үшін мына елбасының жаңағы жеті қыры деп отырмыз, осы концепция жасалып өтеді, халық арасында жаңағы мына балада мектептен бастау керек, бағдарлама кіргізілу керек, кімсің, қалайсың, қалай дамыдың, болу керек, әлемдік бәсекеге қалай шыдауымыз керек біз. Сосын ұрлық жүйенің пайдасы не, зияны не, осылай. Сосын мен Жәмел әңгіме айтып кеттім бұл жаңағы ең бастысы үйлену мәселесі. Бұл жаңағы мынау тектілік сақтаудың бір жолы болатын деп жаңағы жеті ата деген түсіндіңіз бе? Енді содан жеті атадан қыз алмау, сегінші атадан қыз алмау деген сол енді бұрын болды ғой, бірақ ол дәуір кетіп қалды ғой. Сондықтан қазір біз араласып кеттік. Бұлай сапырысып жатырмыз, түсіндіңіз ба? Енді бұл жерде жеті ата емес, қазақты қалай сақтақ баламыз мәселе сонда. Аға, енді қазақты сақтаудың бір жолы осы қантазалық емес пе, бір жағынан алғанда? Себебі қазір Европа ғалымдары дәлелдеп жатыр, Европадағы белсіздіктің басқа да жаңағы ұрпақтың, яғни ауру болып туылуы, ұрпақтың болмауы, немесе оның жаңағы науқас болып туылуына себеп осы қанның бұзылғаны дейді. Яғни бұған қандай бағана айтқаным шықтым ба? Шыққан жоқ бар, бағана бір айтып кеттім. Соны айтыңыз. Сіз жарнама уақытында бізге айттыңыз, бірақ халық білу керек, е? Бұл жерде бұлай нәрсе, жалпы қоғам, жанды жәндігі, дамуында эволюциялық жол деген бар. Өйткені елбасы рухани жаңғыруында эволюциялық жолының дамыңдар деп айтты ғой. Бұл жаңағы табиғи ритммен, Алланың қалауымен, сұрыптау арқылы. Анасы күшпен дамыту. Ағыспен немесе ағысқа қарсы ғой, былайша айтқанда. Қарсы дегені, мысалы, будан дасу мәселесі шығып кетті бұл жерден. Мысалы, бір малды алайық. Жүн қажет болды, ет қажет болды. Соған сай істеледі. Мысалы, 1800 жылдары Ағылшын елінде жер асты кендамыздағы соны сүйреп шығару үшін пони жылқылар керек болды кішкентай. Соны ойлап тапты. Бұл эволюциялық емес, адамның қолымен жасалып отыр, түсіндіңіз бе? Ал анау табиғи жолмен даму. Онда былай, бұның ең негізгісі қандай бір будан, екі жаңағы неден, үшінші будан шығу үшін, екеуде 100% генетикалық жаңағы толық болу керек. Таза болу керек. Таза емес, толық. Генетикалық толық. Толық қазақ, толық. Ал сол екі толықтан үшінші толық шығады. Толық жетілмейінше, ал ол жартылай болса, жарты шығады. Одан жарты қайды ең соңында құрықты. Құрып кетеді. Сізге айтып білдіңіз ғой, есекпен жылқыдан қашар туады, қашардан ұрпақ болмайды. Тура осы. Енді бұл тақырыпты өріңде расымен де алдағы уақытта әлі де бағдарламаның санын арнаймыз. Бүгін біз осы уақытта қарағанда біраз уақыт бөлдік. Біз неге кішкентай білдірсіндер шақырып отырмыз? Өйткені бұлардан жай ғана біз жеті атасын сұрап білу емес. Негізгі мақсатымыз. Осы әңгімені, осы сауалдарды, осы бүкіл болып жатқан тақырыптарды бұлар аздап басады құлақтардан қисын деген ниетпен шақырып отырмыз. Және бізді көріп отырған балалар, иә? Өйткені еліміздің болашағы осы жігіттер. Еліміздің болашағы осы кішкентай ғана бүлдіршіндер. Елбасымыз жастарға қазіргі уақытта назар салып отыр. Жастардың жылы деп 2019 жариялап отыр. Сол үшін біз жастарды қолдау керекпіз. Арнайы уақыт бөліп Серікқазы аға, Бекен аға келгендеріңізге көп рахмет. Жақсы әңгіме айтылды. Керемет тақырып қозғалды. Енді тек алдағы уақытта осы деңгейде ұрпақтар, осы деңгейдегі жастар жалғастырады деген сенімдеміз. Симайды, иә. Қымбат телегөрмендер, біз дәл қазір үзілеміз. Шағын аңдатпаға бізбен бірге болыңыздар, алыстамаңыздар. Мүмкіндігінше осы тақырыпты қамтып өттік, иә, Баян? Мүмкіндігімізше. Келесі бағдарламаларымызда да ұлттық дәстүрді міндетті түрде жалғастырамыз. Қадірлі көрермен, алыстап кетпеңіздер. Рахмет сіздерге. Сағат тілі 08:43, яғни 8-ден 43 минут кетті, 9-ға қарай бар жатыр деген сөз. 9-да жұмыс басталады. Қымбат телегөрмендер, сәрсенбі күні барлық бізді тамашалап отырған көрермендерге сәтті күн тілейміз. Енді әлемнен ақпараттен бөлісіп өтейік. Әйгілі покемон ойыны жайында бәріміз білеміз ғой шіркіне. Бала біткен компьютер танығалы ойнаған ойын және покемон әлемдегі ең танымал аниме кейіпкері екен. Білесіңдер ме, Австралияда тірі покемон табылыпты. Иә, Мельбурн тұрғыны покемон сияқты сап-сары түсті жануардың суретін желіге жүктеп, қала тұрғыны жануарды көшеден қозғалысыз жатқан күйінде тапқан. Жануар бірден ветеринарлық орталыққа барылып қажетті көмек көрсетілген. Өзі сүп-сүйкімді суретіне қарасақ. Жаңағы тексерістің нәтижесінде покемон өмірге оралып, Пикачу деп ат қойылған екен. Жануардың сары түске боялуы мутация салдарынан болған. Пикачу табиғат аясына қайта жіберіліп, арнайы қорғауға алынды. Және мамандар покемонның азайып бара жатқандығын хабарлайды. Оларды қорғау мақсатында түрлі шаралар да қолға алынған көрінеді. Жалпы әлемде покемонның 721 түрі бар екен, және барлығы қорғауға алынған. Ал кезекті әлемдегі қызықты ақпараттарға берсек деп отырмыз. Қымбатты телегөрмендер, әлем жаңалықтарына назар салыңыздар. Испанияның Нарон қаласының тұрғындары салауатты өмір салтын ұстанып, насихаттауды қолға алды. Мақсат 2 жылдың ішінде 100.000 келі артық салмақтан арылу. 40.000 адам тұратын Испан қаласы бұл жобаны жылдың басынан жүзеге асырып жатыр. Осы уақытқа дейін 4567 адам акцияға қатысып үлгерген. Жалпы әр адам айына 2,2 келі салмақ тастайды екен. Аталмыш акцияға әкімшілік тарапынан да зор қолдау көрсетіледі. Айтуларынша, бұл елдегі белең алып отырған семіздік проблемаларымен күресуге көмектеседі. Әрі адамның тонуста жүруіне ықпал етеді. Осыған дейін дәрігер мамандар арнайы тексеру жүргізіп, халықтың басым бөлігінің отырықшы және пассивті салт ұстанатындарын анықтаған. 2009 жылы халық денсаулығының нашарлығанын байқадық. Тексерістер нәтижесінде азаматтардың спортпен шұғылданбайтыны, семіздік проблемаларының бар екені анықталды. Қант диабеті және қант қысымымен ауыратын адамдардың артты. Никотинге құмар жандардың да саны көбейді. Бұл мәселенің қалайда болса шешімін табуға тырыстық. Жоба аясында ұйымдастырушылар мектептерде дене шынықтыру сабақтарының санын 2-ден 5-ке дейін көбейтті. Ал асханаларда тек пайдалы ас мәзірі ұсынылады. Ересек адамдар да арнайы топтар құрып, спорт жаттығуларын бірге жасап, таза ауада серуендеп жаяу жүреді. Сонымен қатар акция қатысушылары диетолог мамандардың қызметіне тегін жүгіне алады. Өмір сүру салтым өзгерді. Бұл кісілерді бұрын танымайтын едім. Енді бір-бірімізбен хабарласып, спортпен шұғылданамыз. Тәуір бола бастадым. Күн сайын өмірім өзгере бастаған сеземін. Және өзімнің шынымен бақытты екенімді түсіндім. Қала асханалары мен мейрамханалары да акцияға жаппай қолдау көрсетіп келеді. Аспаздар тұзы мен майлылығы төмен тағамдарды ұсынады. Осылайша көп ұзамай жоба мақсаты орындалатынына ұйымдастырушылар сенім білдіріп отыр. Жансерік, жастыққа көміліп алып не істеп жатсың? Эфир жүргізіп жатыр едік қой жаңа ғана. Жансерік, негізін жұмсақ жастықтардың зияны бар екен білесің ба? Жұмсақ жастар зияны бар. Зиян? Қойшы білмі, қалай жұмсақ жастықтың зияны ол? Мен тек қана пайдасын көріп тұрмын әзірше, қараңызшы. Әдемі, е? Негізі, Жансерік, мен зияны бар деп бекер айтып отырған жоқпын саған. Негізі жұмсақ жастықтарға жатуға болмайды. Қатты жастыққа ұйықтау керек. Қатты жастыққа ұйықтасаң, ұйқыңдаған ат біріншіден, екіншіден ол. Мысалы, кейбір адамдар жұмсақ жастыққа жатып бұлай шалқайып ұқтап қалады ғой. Миға қан құйылу қаупі бар. Ойымдағы отырмын, я сені. Енді білмеймін, мен әрдайым осы жұмсақ жастар жақсы көрем. Жұмсақ болса да биіктетіп қою керек. Сен айтып отқан ақпараттар расымен де керек екен. Және балаға, демек, жастық таңдағанда осы қағидаларды ескеру керек демек. Бұны міне жұмсақ жастық балаға. Қаусарға арналған жастық қой, мына ұйықтағанға жастық. Басына да қойып қоясың. Мейлінше ортопедиялық жастықтарға басымдық беріңіз, қадірлі көрермен. Бұл баланың мойын омыртқасының дұрыс бітуіне көмектеседі. Қараңызшы, не деген сұлулық. Мынау енді алда келе жатқан мейрамдарда бір-біріңізге сыйға тартуға, үйіңізді әдемілеп, көркемдеп қоюға жараса кетеді. Баян, меніңше бұл бетіңе басып кетеді ғой, қатты ғой. Бұл енді жатуға арналған емес қой, Жансерік. Міне, мынаған мысалы жатуға болады. ал мынаны сұлулық үшін үйіңіздің көркі ретінде қойып қойғалар. Қараңыз, қымбат телегөрмен, мынаны көріп алдыңыздар, қымбат телегөрмен. Енді қараңыздар. Қазір бұл өзгереді. Міне сурет мынау бетіне қарай өтіп жатыр. Иә, біз жастықтың әдемілігін айтып жатырмыз, Жансерік Баян. Негізі декор жайындағы әңгіме әрі қарай біздің әріптестеріміз дайындаған тамаша бір бейне үзікпен жалғасса деген менің бір ұсынысым бар. Қалай қарайсың? Мынау үй сәндеуге арналған жастықтар ары қарай пайдалы кеңеспен жалғассын, қымбат көрермен. Әдемі екен ана жастық. Күшті? Анау да күшті. Қайсы? Арықты семіртіп, жуанды жеңішке етіп көрсететін ғажайып құрал айна. Ең қызығы айнаның сапасында осы арқылы анықтауға болады екен. Егер бейнеңізді анық көрсетсе, демек айнаның сапасы жоғары болғаны. Бұл мамандардың тұжырымы. Ортағасыр Италия. Айна өндірудегі монополия венециялықтарға тиесіледі. 1454 жылы қорғасынан айна құйылатын шеберлерді елден шығармау туралы бұйрық жарияланды. Ол кездегі айнаның құны кәдімгі теңіз кемесінің бағасымен бірдей еді. 19-шы ғасырда ғана француздар айна жасаудың жаңа технологиясын ойлап тапты. Содан бері ол сіз бен бізге қолжетімді бола бастады. Әлем елдерінде айнаның мистикалық қасиеті туралы сан алуан аңыз әңгіме тараған. Ал біздің халықтың ұғымында кіреберісте тұрған айна шаңыраққа келген ырыс несібені қашырады. Қонақ және ас бөлмесіне қойылғаны керісінше, үйдің берекесін еселей түседі деген наным сенімдер қалыптасқан. Дизайнерлерде кейде осындай ырымдарды ескерусіз қалдырмайды. Тым көп айна болған адам психологиясын әсертеді. Мысалы, Испанияда, орта ғасырларда адамды қинау үшін көп айнасы бар, бөлмеге қамап қояды екен. Ана адам көп төбесінде, қабырғада да жан-жақта айна болған жерде адам жынданып кетеді екен, ана айнаның көптігіне. Сондықтан айнаны да өте көп қолдануға болмайды. Жаңағы айтқанда тек жаңағы архитектурасын жақсарту мақсатында, немесе жарықты жақсарту мақсатында, жаңа бір геометриялық, бір жетпей тұрған нәрселерді жеткізу мақсатында қолдану керек негіз айнаны. Айна таңдаудағы маңызды критерийлердің бірі оның формасы. Дұрыс таңдау жасау арқылы бөлмені қалауыңызша түрлендіруге болады. Ұзын бөлмелерді кішірейту үшін айна қолданады. Яғни, мысалы, енсіз ұзын бөлмелерді енді қылып көрсету үшін, жаңа енсіз қабырғасына айнаны жапсырса, бөлме үлкенірек болып, көлемдірек болып көрінеді. Немесе аласа бөлмелерді тігінен жолақталған айналар қойсақ, немесе төбесіне қабырға мен төбенің ортасына айнаны былай айналдырып жапсырып өтсе, биіктік үлкейеді. Жарық көбейту үшін де қолданамыз. Мысалы, терезеге қарама-арсы қабырғаға айнаны жапсырсақ, айнаның, яғни терезедегі жарық еселенеді. Айналардың ең сапалысы күміспен қапталғаны. Сондай-ақ оның беткі қабатын мұқият тексеріп алыңыз. Егер үстіңгі қабатында түрлі көпіршіктер болса, тауар сапасыз деген сөз. Айнаның екі жағыда бір келкі тегіс болуы шарт. Қауіпсіздік үшін өнімнің сертификатын талап етіңіз. Жалпы стиліне келгенде нені назарға алу керек? Стиль, жалпы қазір фьюжн дейді, эклектика дейді, стильдерді араластыру өте үлкен тенденцияға айналған. Мысалы, жалпы ең негізгі нарықтағы, ең сұраныстағы стиль ол ардеко стилі қазіргі кезде. Мысалы, мен мына жерде көріп тұрсаңыз, ардеко стилінің ең басты атрибуттары ол көп жылтыр алтын түс болу керек, геометриялық пішіндер болу керек. Мысалы, міне мына айналар көп жағдайда жаңағыдай соңғы үлгідегі модерн стиліне, мысалы, көп қолданылады. Себебі, бұда ешқандай жиектемелер жоқ айналасында. Тек мына еврокромка деп аталады. Мына бірақ пішіндері жаңағы кішкене ардеко стиліне келеді. Үйдегі әрбір интерьер бөлшегі шебердің орасан еңбегінің нәтижесі. Оны талғаммен таңдай білуде өнер. Бастысы, сізге жайлылық сыйласын. Қымбатты телегөрмендер, қала өмірінде, қала үйінде дәл осында интерьерлер сізге көмектесер сөзсіз. Ал егерде ауылдағы үй болса, жай ғана қабырғаларға кілем іліп қойыңыз, тағы да сүйеу отаулда. Және де әжеміздің түйе жүннен жасаған көрпесін жамылып, жылып бештің түбінде. Ауыл ғой, әріптестер, қазіргі ауыл қаладан да дамыған. Қазіргі ауылдың үйлері арман ғой. Барлығын келіп кетті. Барлығын бұлай жинап тастап, қымбатты телегөрмен. Бұлай міне, барлығын бейтіп алып жинайықты міне. Барлығын бай алып жинайықты. Ал жинадық. Кеттік. Болды. Қайда? Ауылға кеттік, жүріндер. Кеттік. Бәріміз кеттік. Ауылға барамыз, қымбатты телегөрмендер. Баян дайынсыз ба? Кеттік. Дайынбыз. Ауылға кеттік. Ауылға кеттік. Ауылға барамыз. Ауылға барамыз. Жүрем бүгін, тағы да бүгін жол жүрем. Ел жаққа барам, жүрегім елдеп, ел жүрем. Ауылдың суы, ауылдың нуы аңсатты. Күйбең тірліктің, дүрбең шулары шаршатты. Ауылға барам, бәрі де туыз ел жақта. Аңқылдайды олар, қарамайды олар бар жоққа. Ауылым жайлы, бауырым жайлы жыр жазам. Сүйініп тұрып, анам сүйінген шарбатқай. Ауылым жайлы, бауырым жайлы жыр жазам. Сүйіліп тұрып, анам сүйінген шарбаққа. Жол жүрем бүгін, бармасам елге болмайды. Тынысымда шам, тіреймін елге маңдайды. Ет жақындарым, аттанып кеткен келмеске. Көз көргендерде азайып қаптау сол қайғы. Ауылға барам, бәрі де туыс ел жақта. Аңқылдайды олар, қарамайды олар бар жоққа. Ауылым жайлы, бауырым жайлы жыр жазам. Сүйініп тұрып, анам сүйінген шарбатқай. Ауылым жайлы, бауырым жайлы жыр жазам. Сүйініп тұрып, анам сүйінген шарбатқа. Шынымен де жаңа ғана өздеріміз тыңдағандай Мақпал Жүнісова мен Бауыржанның орындауындағы «Ауылға барам» деген тамаша ән барлығыңызға арналды, қымбатты ауылда тұратын ағайын. Енді Жансерік пен Баян ауылдан келгенше психолог кеңесіне кезек береміз. Адам бойындағы жағымсыз мінездердің бірі қызғаныш. Оның екі түрі бар: қызығу және күншілдік. Қызығу ешкімге зияны жоқ асыл қасиет, ал күншілдік іштарлық пен көреалмаушылықтың қосындысынан тұрады. Психолог мамандар қызғаншақ адам өзінің қолында бар нәрсені қызғанса, күншіл адам өзгенің қолындағысын да қызғанатындығын айтады. Қызғаншақтық бұл жалғыз келмейді адамның бойына. Қызғаншақтық өзімен бірге бірнеше сезімдерді, эмоцияларды бен келеді. Яғни эмоционалдық байланыстағы объектіге адамның соны жоғалтып алам деген қорқынышы болмаса, басқа адамдарда осы нәрсені көп қалыпта болып кетуі, менде аз болып қалуы, менің жоғалтып алуым деген түсініктен туындайды. Қызғаныш құрт ауру. Ол мысқазандай қайнайтын азап оты. Мұхтар Әуезов. Қызғаншақтық сыртқа шықпай қоймайтын ішкі былық. Іштарлықтың үш белгісі бар. Егер қызғаныш тудырған адам қасында болмаса, ол туралы залы сөздер айтып, жағымсыз ойларын білдіреді. Сол адамды көрген бетте жағымпазданып, көлгірсейді. Ол адамның бақытсыздығына қуанады. Халық қаһарманы Бауыржан Момышұлы бұл туралы. Күншілдік өзгенің мықтылығы мен өзіңнің әлсіздігіңді түсінуден туған құбылыс дейді. Қызғаншақ адамдар жағымсыз энергияның иелері. Олар қызғаныш тудырған объектілердің жағымды жақтарынан гөрі жағымсыз жақтарын тезірек байқап, пессимистік көзқараста болады. Санат, осы уақытқа дейін жинаған ақшама аяқ киім тігетін станок сата алмақшымын. Станок дейсің бе? Аяқ киім тігетін. Аяқ киімнен көп нәрсе жоқ, бәрі өтпейді ол. Шығынға ұшырайсың бәрі. Қойш, ондай нәрсеге сен қайдан жетесің, біз жетпеген кезде қиялдамай отыр деген сияқты. Солай бізде кішкене адамның арманына, мақсатына қандай бір ерік жігері тосқауыл қою деген нәрсе көбірек кездеседі. Жоқ, ондай нәрсе болмайды деп кері тарту, бұл кері тартпалық және де адамның ішіндегі қандай да бір өзіне деген сенімсіздіктен туған нәрсе. Медициналық тұрғыдан да қызғаныш жақсылыққа апармайды. Адамның ішкі секрециясы мен жүрек қан тамыр жүйесі бұзылады. Тиісінше, жүйке жүйесі зақымданады. Жағымсыз мінездің жақсылыққа апармайтынын қай кезде де ұмытпағаныңыз абзал. Уақыт жетпей қалды. Самаурын сық болды, айтпесе алып берер едік. Міне сізге ауылдың дәмі. Ауылда қазір мынандай жемістер әлі де сақтаулы. Иә, сақтаулы. Әжелеріміз біздің ауылдан алып келді. Баян, рахмет. Иә, жалпы ауыл деген шіркін. Әріптестер білесіңдер ме? Баян, сен білесің бе? Бүгін бізге студиямызға Баянмен, Баянды әңгімесімен келеді. Мен отырым ғой, Жансерік. Жоқ, Баян Нұрмышева және Ерлан Орынбасары сәлден кейін Алматы төрінде қонақта. Қымбатты телегөрмендер және өзге де қызықтар Таңшолпан бағдарламасында таусылған емес, таусылмайды. Иә, және де Жансерік Баян біздің әріптестеріміз қазір ел жаңалықтарын халыққа паш етуге дайын отыр екен. Паш ету жерсін, сонда болса. Паш ету жерсін, жақсы жаңалықтар. Таңғы ақпарат тықтырады. Бізде ақпараттар қымбатты телегөрменде асық. Еліміздің ең үздік таңғы бағдарламасы 3-ші сағатын бастады. Сізде сөз. Иә, 3-ші сағаты енді әрі қарай Алматы студиясында жалғасқалы қарайсыңдар. Әрине, Алматыдағы ең үздік әріптестер Берік және Маржан, қайырлы таң. Сөз тізгіні өздеріңізде. Берік, Маржан, қалайсыңдар? Астаналық әріптестерімізге алғысымызды білдіреміз. Ассалаумағалейкум ардақты ағайын. Бүгінгі бағдарламаны Леонардо да Винчидің кім көп еңбек етсе, соған бақыт қонат деген сөзмен бастағымыз келіп тұр. Еңбектеріңіз табысты, жемісті болсын. Бүгінгі сәрсенбі сәтті бастамаларға толы болғай. Қайырлы таң, әлеумет, татулық, табылмас бақыт дейді халық даналығы. Берекеміз молайып, несібеміз арта берсін, жалпыға бірдей жақсылық тілейміз. Таяуда Темірбек Жүргенов атындағы өнер академиясының колледжінің ашылғанына 30 жыл толды. 30 жылда қазақ өнерінің талай майталманын тәрбиелеген ордаға тілшіміз Жазира Зәкірқызы барып қайтты. Толығырақ бейнематериалда. Сіздерге мұнтармын рахмет. Мына еңбектеріңіз, сіздердің творческий опыттарыңыз біздің қазақ өнерінің болашағында жұмыс істейтін керемет суретшілерді тәрбиелеп келе жатсыздар. Бұл құттықтаулар Темірбек Жүргенов атындағы Ұлттық өнер академиясы колледжінің 30 жылдығына арналған. Алматы қаласындағы арнаулы орта оқу орындарының басшылары мен қонақтар білім ордасын мерейтоймен құттықтауға арнайы келген. Жиналған көпшілік алдымен оқу орнын әр жылдары тәмамдап кеткен түлектердің, сондай-ақ қазіргі уақытта білім алып жүрген студенттердің туындылары қойылған көрмемен танысты. Қазақ халқының белгілі тұлғалары, ұлттық дәстүр мен көркем табиғат арқау болған картиналардың барлығы жоғары кәсіби шеберлікпен салынған. Бір 1988 жылы дарынды балаларға арналған көркем сурет мектеп-интернатының негізі қаланған еді. Білім ордасын ашу көреген ұстаз Ұлықбек Шарахымұлы Ибрагимның бастамасы болатын. 1991 жылы арнаулы орта білім беретін колледж болып, аясы кеңейген оқу орны сәндік қолданбалы өнер, кескіндеме, дизайн мамандықтар бойынша білім бере бастады. Темірбек Жүргенов атындағы Ұлттық өнер академиясының құрамына енгізілген оқу орнында 2002 жылдан бастап актерлік өнер бөлімі ашылды. Екінші мектеп интернатты қазақ тілі мәдениетін тереңдетіп оқытатын. Сол жерде 9-шы сыныпта менің атым Қожада, Қожаның айнаның алдындағы монологын оқыған болатын. Сол кезде осы өнер академиясының ұстаздар келіп, сенен актер шығар деп шақырды. Әсет бауырым бар, Әсет Ешжан, екеуміз қол ұстасып осы өнер академиясының ішін көруге келдік. Көрген күні бізге бірден ұнады. Ең ерекше оқу орны. Бұл жерде коридорда актерлардың дайындалып, бишілердің растяшка сап жүргенін көріп, бізге өте үлкен бір таңсық болды. Мектеп интернаттың құрылуына атсалысқан ұстаздардың бірі Жәмел әкен әлі күнге дейін осында қызмет етеді. Біз ол жұмысты қолға алғанда қиындықтар көп болды. 1991 жылы Ұлыбританияда іссапарда болдым. Басшылық маған сол жақтағы білім жүйесінен, орта білім беретін колледждерден бағдарламалар алып келуді тапсырды. Солар бойынша біз көркем өнерді дамыту ісін қолға алып, біраз жетістікке жеттік. Мен сол кездерде бейнелеу өнері бөлімін басқаратын едім. Алыс аймақтардан келген кішкене балаларға білім бере отырып, олардың өз мамандықтарын терең меңгеруіне күш салдық. Көш жіберіп өмірдің өткеніне, сүрінбей асау тағдыр өткеніне, 30 жылдық түлектер армысыздар, оралған алтын ұя мектебіне. Апырай, Алтынсарин атамыздың айтатын сөзі бар ғой, мұғалім ұстаз ол мектептің алтын жүрегі деп. Сондықтан осы мектеп-интернатта тек қана сіздерге дәріс беріп қана қоймай, сіздерді саналы азамат болуға, кәсіби маман болуға даярлаған ұстаздарға бірінші қол соғып қошеметті білдірді. Оқу орны студенттерінің жетістігі аз емес. Талай мәрте халықаралық байқауларда топ жарып, тәжірибе алмасу мақсатында шетелдерде білімдерін жетілдіріп келеді. Бүгінгі бейнелеу өнерімен қазақ сахнасының қайраткерлерінің көпшілігі осы колледждің түлектері. Жан-жақтан құттықтаулар жолданған мерейтой түлектердің концертімен жалғасты. Өмірінде ала алмайтын бағасы. Таң нұрлы болсын ағайын, Алматы студиясының қонағымен таныстырып өтейін. Филология ғылымдарының докторы, профессор Айгүл Қосымақова. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Қайырлы таң. Қош келдіңіз, таңғы көңіл күйіңіз қалай, қалай жеттіңіз? Рахмет. Алматының тығынымен әйтеуір Алла қаласа жеттік қой, қуанышпен. Айгүл ханым, бүгінде зиялы қауым өкілдері елбасының ұлы даланың жеті қыры атты мақаласын кеңінен талқылап, өздерінің ой пікірлерін ортаға салуда. Сіз осы мақаладан көңіліңізге не түйдіңіз, сіздің пікіріңізді білсек? Қазақ ірізгі ғылымдар, оның ішінде қазақ тарихы, әдебиеттану бар, қазақ тіл зерттейтін саласы бар. Осы жеті қыры, ұлы даланың жеті қыры деген мақаланы күні бүгін күткендей сияқтым. Себебі біз әр сала бойынша тарих, әдебиет тану болсын, тіл тану болсын істеп атқан шаруаларымыз бар, іргелі зерттеулер. Бірақ енді бұл елбасының осы мақаласында Әл-Фарабиден бастаған біздің қазақ даласында бізге дейін болып кеткен ортағасырлық мәдениет, ортағасырлық ғылым, профессор Абсаттар Дербісәлі айтып жүрген 31 Әл-Фараби бар екен. Қайшымыз Ғанақи таразиларды енді зерттеп біздің қасиетті жеріміз осындай ғылым болғаны айтатын мүмкіншілік енді туып отыр. Шын айтуымыз керек. Бұл мақаланы біз күткенімізге міне 30 жылдан асты деп айтайық. Енді ғана қазақ елі қандай абыройлы істердің басында болды. Қазақтың Әл-Фараби бастаған ғалымдары әлемдік ғылымға қандай үлестер қосқанын енді айтуға мінекей мүмкіншілік туып отыр. Олы даланың ұлы есімдерінің галереясын жасау мәселесі де мақалада көтерілді. Біз ұлыларымызды қаншалықты ұлықтай алып жүрміз? Енді біз Мәскеуде, Европада оққанда, мысалы, сіздің жерде соншама Әл-Фараби таразилар ол. Осы жерде Атила өткен, осы жерде Шыңғысхан өткен, Шыңғысхан Абылайханның бабасы екен деген тарихи мағлұматтарды айтқанда біз ойлайтынбыз, совет кезіндегі тарих осыны айта алмады. Ал тәуелсіз кезде қазір неге айтпасқа деген. Мен мысалы шетелде Ұлыбританияда сабақ бергенде айтты, Атиланың сіздер еділ деп айтады екенсіздер ғой. Қазаққа қандай қатысы бар? Сондықтан қазақ елі қазір Орта Азияда алда келе жатқан парасатты халық қойып таңқалатын. Енді Алла қаласа тек тарихшылар айтып жүрген Атила болсын, Шыңғысхан болсын, нақты тарихи, қазіргі заманға қажет үлгілі тарихи этикалық, бізге үлгі болатын істерін айтатын кез келді. Себебі бізге қазір осындай рухани күш керек. Ішіп жеу, Аллаға шүкір, жақсы ғой экономикамыз. Ал енді қазіргі замандастарымызға керек рухани этикалық күш осы бабалардың үлгілі істерінде және олардың асыл сөзінде. Айгүл ханым, Атила демекші жапосы мақалада шетелдердегі архивтерден тың тарихи деректерді іздестіру мәселесі көтерілді. Жалпы, яғни тарихқа жаңаша көзқарас керек дейді. Осы тұрғыда сіздің ойыңыз білсек. Күні бүгін барыңыз білесіз, сол Атила Шыңғысханға қатысты біздің тарихшылар Батиканнан әкелген мағлұматтар бар. Атиланы қарсы алған Рим папасы тізе бүгіп, бізді Римді құртпа алып қалайық мынау адамзаттың тарихи қаласын деп тізе бүккен тарихи деректер, құжаттар, суреттер бар. Мысалы, соны бізге неге әкелмеске, біздің қасиетті жерімізде осындай бабалар болғанын алға, мысалы, оған бер жағында қарасаңыз, мысалы, Алихан Бөкейхан, Ахмет Байтұрсынов бастаған алаш зияларының Мәскеудегі Мағжан Жүсіпбектердің ғылыми мұрасы күні бүгін Мәскеудің архивінде жатыр. Оны енді мемлекет аралық іспен алмасақ, әдебиет танытқышты шығарғалы 30 жыл болды, әдебиет танытқыштың 26 жыл шыққан соңғы сөйлемдері бітпеген түрінде шығарып келе жатырмыз. Соңғы тарауы жоқ. Ұрланған. Соны енді Алла қаласа, енді табатын мүмкіншілік бар деп сеніп отырмыз. Сондай-ақ, дала фольклорының антологиясын жасауда осы мақалада көтерілген мәселелердің бірі. Жалпы біз қандай рухани құндылықтарымызды жинауымыз керек? Ұлы дала фольклоры деп бұл жерде айтылғанымен 100 том бабалар сөзі шыққалы бірнеше жыл болды. Әдебиет және өнер институты Мұхтар Әуезов 100 том бабалардың сөзін шығарып қойдық. Сол 100 томда қазақтың әжелер айтатын ертегілерден бастап, тарихи дастандар, тарихи жырлар, біздің ұлт азаттық қозғалысты айтатын тарихи жырлардан бастап, бүкіл қазақтың эпасы жазылып, бабалар сөзін 100 томдан шығып қойған. Бірақ сол іске аспай, мына қауымға, елге, өркениетке жетпей жатыр. Қазір біздің елбасы айтып отқан цифрландыру саясатына көшкен заманда 100 том жаңағы сөреде тұрған кітаптардағы, мысалы, шетелде жүрген бала өз телефоннан оқитын құжаттық электрондық нұсқа жасап елге жеткізе берсек, бүгінгі заманға сай талаптарға сай, ол бабалар сөзін қазір қайтадан тірілткен болар едік. Біздің институционалды осындай мәселелер тұр деп ойлаймын осы мақалаға қатысты. Яғни елге жеткізу мәселесін қазіргі заманға сай электрондық нұсқаларын және әр қазақ үйінде отырып баласына сол ертегіні оқып беретін мүмкіншілікке ие болса, дауыстап оқитын, біздің ана алтын қорымыздағы әдемі дауысты біздің Сауық Жақанов сияқты апаларымыз оқитын. Соны іске асырсақ, мысалы, кітапты қазіргі заманға қайта тірілтетін едік. Өзіңіз айтып кеткендей, шәкіртіңіз ұшақта отырған кезде Алпамыс Батыр жырын жаттар едім. Әттең, бірақ мұндай мүмкіндік жоқ дедіңіз. Шетелді оқитын мен шәкірттерім бар, сол айтады, апай, біз Қобыланды Алпамыс Батырды, нұсқасы болса, мен 8-10 сағат ұшпыры соң жаттап алатын емді. Оны оққанда Алпамысты дейді, өзіме бір ерекше рухани күш сезілетті. Күнде істеп жүрген шаруаларымды ұшып жүріп оқиым дейді, істеп тастайым дейді. Сондықтан қасиетті бабалардың сөзі, ол асыл сөз ғой, қазіргі замандық электрондық нұсқасы өте қажет. Цифрландыру саясаты осы деп ойлаймын, және іске асыруымыз керек. Ұлыларымызды ұлықтау керек деп отырсыз, тарихи құндылықтарымызды жаңғырту керек деген мәселеде осы мақалада айтылып жатыр ғой. Сондай енді елімізде Түркістан облысының құрылуы бұл тарихқа бір жаңаша көзқарас деп айтуымызға бола ма? Бәріңіз білесіз ғой, түркі жұртының ата жұрты осы қазақ жері болып саналады. Түркі еліне барсаңыз, сіз бізді ата жұрт деп қазақтарға деген құрмет, үлкен елбасыға деген құрмет ерекше. Ал енді Түркістан деген қаланы жаңғырту, ол біздің рухымызды ояту. Түркі елі қандай ақылды ел болған. Бәріңіз білесіздер ғой, Махмұд Қашқари сөздігінде хадис бар. Түркі елі Алланың әділ жолындағы әскері дейді мысалы. Бір жерде бір шаруалар шешілмей жатса, Алла тағала әділ әскерін, түркілерді жіберіп, сол мәселені әділ тура жолында шешілуінде жіберетін әділ әскер еді. Ал Түркістан, Қожа Ахмет Яссауи жатқан біздің Түркі елінің ата-бабасының басты консулы саналады. Сондықтан бұл дер кезінде көтерілген мәселе және шынында да бүкіл түркі елі жан-жақта жүрген, Түркия ол өз алды жан-жақта жүрген түріктер бар. Бұл Түркістанның көгеруіне, үлкен үлес қосуына дайын отырған бірі, ұлттық бір түркілік сезім көтерілуіне ықпал отып атқан іс деп ойлаймын. Түркістан қаласы, Алла қаласы университеті де ғылымда көтеріледі деп енді толғайтуға болады. Жақсы, енді Айгүл ханым, жақындағына алаш әдебиеттану атты монографияңыз жарық көрді. Бұл монография қандай құнды дүниелер енді? Құдай қаласа, тұсаукесері 12 жыл 90 күн өтеді, е? Өзіңіз толығырақ айтып өтсеңіз. Енді мен алаштанушы ретінде мына кітапқа осыдан 2 жыл бұрын Алихан Бөкейханның мерейтойына қатысты шыққан экспедицияларымыз бар. Мәскеуде, Минскіде, Санкт-Петербургта табылған жаңа құжаттар енді бұл кітапты толықтырып қайтадан шығардым. Алаш әдебиеттану бізге несімен қажет? Алаш, Алихан, Ахмет Мыржақып бастаған алаш тұлғалары отанға қалай қызмет етудің үлгісін көрсетіп кетті. Қарабастарын қамы емес, бұларды қойып тамақ ішпеген, әдемі киіп, киім кимеген, отбасылық рахат көрмей, біз үшін, осы бүгінгі тәуелсіздік үшін өздері құрбандыққа ұшыраған ер азаматтар. Осы тұрғыда мен елге қызмет ету, қазақ қылым қалыптастыруда не істей алады әр қазақ, Алихан Ахмет сияқты. Және біз бәріңіз білесіздер, қазақтың тұңғыш қай ғалымы Оксфордта еңбегі жарияланды, ол Алихан Бөкейхан. Сондықтан алаш тұлғаларын зерттеген еңбегімді қазір биыл мінекей қасиетті бүгін желтоқсан 5-і алаш орданың үлкен бір оқиғалар өткен күнде тұсаукесерін өткізейін деп жатырмын. Және бұл бүкіл елге және шетелде оқитын дәрістерім қазақ елінің саяси тұлғалары осыдан 100 жыл бұрын еліне отанына тур осылай қызмет етуді үлгі еткен ғой деп мысал ретінде деректермен толтырғанда сұраныс бар айбақшы. Біздің білуімізше енді сіздің бұл еңбегіңіз өзге тілдерге аударылып жатыр, е? Әлде алдағы уақытта аударылады? Түрік тіліне аударылып жатыр, сол түрік тілін ағылшын тіліне аударылу қажеттілік деп осында іске асып атқан іс бар. Тарихи деректерді шетелдік ғалымдар жалпы біздің алаш зиялыларының өнегелі өміріндегі болған оқиғаларды қалай қабылдады? Қандай пікірлер білдіруде? Мысалы, Лев Николаевич Толстойға барып араласып тұрған Алихан Бөкейхан, Ахмет Мыржақып пен Жүсіпбек Аймауытұлы, Жүсіпбек 31 жыл Мәскеуде атылып кетті де. Сол кездегі 100 жылғы бұрын саяси Ресей элитасымен тығыз араласып, қазақтың шекарасын, қазақтың ғылымын, қазақ тілінде қалыптастыру керек деп саяси тұлғалар нақты ғылым істерін басынан табылған. Соны мысалы шетелде айтсаң, олар таңғалады. Қалай мемлекет басқарған Алихан Бөкейхан қазақтың жерасты, жерүсті байлығы туралы еңбектер жазып үлгерген. Олар және шетелде жарияланған. Осындай қарбалас істердің басында жүріп, үкімет басқарып, елдің ғылымын қазақ тілінде қалыптастырып кеткен ғылыми зерттеулерді насихаттау менікі қазіргі. Сондықтан Алла қаласа шында да отанды сүй иманнан дейді ғой, бұлардың бәрі бисмиллахиррахманиррахим деп молладан сауат ашқан азаматтар. Және әр қайсы сол кездегі совет үкіметі бұларды атып тастайтын біліп тұрып, қолдарынан келгенше отанға адал қызмет етуді үлгі етіп кетті. Қарабасын қам емес, ел үшін, сіз бен біздің келешегіміз үшін, бүгінгі біз кейде қадірін білмейтін тәуелсіздік үшін кеткен ғалымдарды біз насихаттауымыз, ол біздің парыз. Тарих ғылымының тұрғысынан алғанда осы алаш зиялыларының ел үшін атқарған еңбектерін біз дұрыс бағасын бере алып жүрміз бе бүгінде? Жастарымыз қаншалықты жақсы білет, жақсы таниды алаштықтарды? Алаш әдебиеттану жоғары оқу орындарында оқытылып жатыр. Бірақ негізгі қазіргі біздің орыс тілді элита бар, бизнес элита, саяси көбісі біле бермейді. Бірақ алаш әдебиеттануын, алаш тарихын неге айтуымыз керек? Қазақ ер азаматы туғанда, ол отанды қорғайтын азамат деп қуанған, ер бала туғанда. Және ер азаматтың қазақ үшін сонау асыл сөздерден, тарихи жырлардан келе шыққан басты мақсаты отанға адал қызмет ету. Адал деген ол жүрегімен қызмет ету. Себебі қазақтың келешегі үшін ер азаматтар жауапты деген аманат көтерген азаматтар. Осыны қазіргі заманда қажетті. Қазіргі заманда біз тек материалдық байлықтарға қызық бар жатқан заманда осындай тұлғаларды алға тартып, үлгі етіп, заманымыз абыройлы болып өтуіне бұндай тұлғалардың өмір тәжірибесі аса қажет деп санаймын. Осымен енді біздің сұхбатқа берілген уақытымыз зымырап өз мәресіне жетіп қалған екен. Таңғы уақытыңызды бөліп, Айгүл ханым студиямызға келіп осындай әдемі әңгіме өрбіткеніңіз үшін сізге зор алғысымызды білдіреміз. Көп рахмет сізге. Әттең уақыттың келгесей, әйтпесе таңды таңға жалғап тыңдай беруге болушы еді. Қадірлі көрермендер, бүгін Таңшолпанда қонақта филология ғылымдарының докторы, профессор Айгүл Қосымақова. Біз бағдарламамызды арғарай жалғастырамыз. Косметикалық құралдарды қалай тазалау керек? Осы жайындағы пайдалы кеңеспен бөлістек. Әсемдік әуез қыздар бет әрлеуге әркез уақытта бар. Талайда күнделікті пайдаланатын косметикалық құралдардың тазалығына көңіл бөле бермейміз. Бүгін опадалаптар мен бояғыш құралдарды тиімді жолмен тазалаудың бірнеше әдісін назарларыңызға ұсынамыз. Алдымен қағаз майлыққа зәйтүн майын тамызып, бояғыштардың талшықтарын ысқылап, толығымен сіңуіне мән беріңіз. Ыңғайлы болу үшін сусабынды аз мөлшерде алақаныңызға құйып, құралдарға жағып тазалайсыз. Зәйтүн майы мен сусабының сұйықтығы бояғыштардың талшықтарының арасында қалып қоймасы үшін салқын әрі таза суға мал балыңыз. Содан кейін кептіріңіз. Құралдары тазалаудың екінші жолы сірке суының көмегімен жүзеге асады. Шынатыстағы сірке суының 1/4 бөлігін құясыз. Бояғышты стакан ішіндегі қоспаға малып, талшықтары тазаланғанға дейін жуасыз. Одан кейін майлыққа сүртіп алып, ұзақ уақыт кептіріңіз. Үшінші әдіс. Қағаз майлыққа сусабынды тамызасыз. Алдымен косметикалық құралды суға малып алып, сусабынға үйкелеу арқылы әбден тазартасыз. Сосын оны таза суға салып, сүртіп алыңыз. Тазаланған әр бояғышты кептіруге жіті мән беріңіз. Бет әрлеуге арналған құралдардың тазалығына мән беріңіз, себебі ол тері ауруларының алдын алады. Сондықтан бояғыштарды аптасына бір рет тазалап тұрыңыз. Мінекей косметикалық құралдарды осылай тазалауға болады екен. Құрметті көрермен қауым, алдын ала айта кетейік, санаулы минуттардан кейін біздің студиямызға Ерлан Орынбасаров пен Баян Нұрмышева қонаққа келеді. Алыстап кетпеңіздер. Иә, арнамыздан алыстамаңыздар. Ал қазір ұлттық арнада шағын аңдатпа. Бәрекелді. Қайырлы таң. Қош келдіңіздер. Ассалаумағалейкум. Ерлан мен Баян Таңшолпан бағдарламасында қонақта. Төрлі етіңіздер, жайғасыңыздар. Балапандарға арналған әндеріңіз. Керемет екен, кішкене былай қарай жылжысақ болады ма? Құрметті Ереке, Баян ханым. Балапаным атты әндеріңіз жалпы зейін мен Назарлыға арналды ғой шамасы, иә? Иә, әрине. Қалай олар? Үй іші аман-есен бе, өсіп жатыр ма? Тәтті қылықтарымен қуантып жүрген шығар сіздерді. Барлық Аллаға шүкір, өте жақсы. Әйтеуір барынша тырысып бағып үлгілі атана болуға тырысып, бала тәрбиелеп жатырмыз. Жақсы сөз бар ғой, бала тәрбиесімен айланысатын кезінде балаңды емес, алдымен өзіңді тәрбиеле деп. Өйткені бала әрқашан естігенін емес, тек қана көргенін ғана жасайтын сияқты көп пайызға қарағанда. Сондықтан тәртіпті ата-ана болып жүрміз. Жақсы. Енді Назар әлімен Зейін, иә? Екеуі тете өсіп жатыр ғой. Екеуі таласып, төбелесіп қалатын жайттар жиі кездесетін шығарсыз. Сонда кезде осы тәрбиені қолға алатын Баян өзіңіз шығарсыз. Ерланға қарасам, өте бала жана кейге ұқсайды. Енді Инстаграм парақшанды қарап бағдарлап отырамыз ғой. Иә, өте орында. Шыныменен Ерлан өте жұмсақ әке. Азаңы мақтау асталды. Күнін жақсы өтеді. Жалпы енді біз балаға ұрсу дегенді мүлде қарсы болдық әрине. Бірақ та енді қарасақ, балаға сәл-сәл біреу қатаңдық танытпаса, сәл қиындау болатын секілді. Сондықтан енді амал жоқтықтан мен қолым алуға тұра келді. Сәл-сәл қатаңдықты, кішкене былай қойыңдар дейтін сөзді мен жиі айтам. Сізден естейді? Менен жиі естейді. Бәлкім енді аналары көбірек балалардың қасында болатын болғандықтан, сол аналары ұрсады, оның балалар да көңіліне ала бермейді, аса қайтадан еркелеп құшақтап келіп тұрады. Айта керісінше осы, ол балалар анаға жақын болады деп айтып жатады ғой, әкеден көрі. Әке ол бала тәрбиесіне кішкене қаттылау, қатаңдау болдырды. Біз үйде басқаша болып жатырмыз. Енді біз бала күнімізде әкеден қатты қорқатынбыз. Анамызға жақын болатынбыз. Енді ол кезде барлық нәрсені әкемізмен қорқытатын еді, анамыз. Әкең келе жатыр. Әкең келе жатыр. Әкең айтам дейді. Әкең айтам, ана тапсырмаларды орындадың ба, қандай тапсырма беріп еді, жасалды ма деген сияқты. Енді көшенің басына машинасының дауысы естілгеннен бастап тыпырлап, әйтеуір құр жүрмеу керек, бірнәрсе жасап жүру керек жаңағы. Солай өстік. Енді Назар әлі мен Зейін деген есімдер, сіздердің балаларыңыздың есімдері бір брендке айналып кеткендей. Өйткені парақшаларыңызға қарасақ, сізге ғана ереке жақында бір сыйлық жасалған екен, спорттық сөмке, иә? Сол жерде балаларыңыздың есімдері жазылған, мен білуімше. Енді сондай бір ұсыныс келді. Спорт залдан жиі көреміз, сондай бір спорттық бір сөмке сыйласақ деп. Сіздің атыңызды жазайық деді. Енді атана әрқашанда бұрындары адам өзін ойлайтын еді ол. Қазір көбінесе балаларды ойлайсың, сондықтан. Ол брендтік атқа менің емес, сол екі ұлымның атын жазсаңыздар деген ұсынысымды қабыл алып, сондай сөмкелер шықты. Бәрекелді, құттықтаймыз. Жақсы, енді Зейін мен Назарға әлі де ораламыз деп ойлаймын. Шығармашылықтарыңызда қандай жаңалықтар болып жатыр? Қандай жаңа әндер жазып жатсыздар? Негізінді жаңа орындап кеткен әніміз ата айтып тұрғандай балапандарымызға арналды. Және сол әніміз өзімізге де, мысалы балалар бүгінгі ең тәтті кезеңдері ертең уақытысын ұрап өтіп кетеді жылдам. Кейін ол естелік болып қалсын деп, осы балаларымызды бірге қатыстырып, осы әнге арнайы бейнебаян түсірген болатынбыз. Бұл жерде Назар әлейде, Зейінде, екеуі де бар. Бірақ әрине бейнебаян кезінде балаларға бұлай отыр, бұлай жүр деп еш нәрсе айта алмайсың. Олар өздері өмірде қандай бар, сол қалыптарында бейнебаянда қалды. Енді одан басқа әрине қазір студияда біраз жұмыстар жасалып жатыр, себебі Зейін енді бірден енді асқаннан кейін сәл жаңа әндерге кірісіп, жаңа репертуар толықтырып жатырмыз. Осы жыл соңына қарай сіздердің көптеген әріптестеріңіз өздердің жеке шығармашылық кештерін беріп жатыр. Сіздерде бұндай жағымды жаңалық бұйыртса қай уақытта болады? Енді қолға алып жатыр екенсіздер, біраз әндер жазылып жатыр екен. Енді бұйыртқан күні Алладан бұйырып келген кезде ғана жасаймыз деп ойлаймын, өйткені қазір қалай айтсам екен. Әзірге жоспарда жоқ дейсің? Жоспарда бар негізі, бірақтан алдын ала уәде беріп алып, оны жасай алмай жатқан бір ыңғайсыздау, сондықтан осы күні берейін деп жатырық деп, сол жаңалықпен келіп, сосын айтқан дұрыс болар деп ойлаймын. Жақсы. Жақсы, енді Ерлан, сіз өзіңіздің бір сұхбатыңызда өзімді жеңсем, мен үшін сол жеңіс дейсіз. Сонда өзімді жеңу дегеніміз не? Енді адам әрқашында өзін қамшылау керек қой. ұйқыдан кім тұрғысы келеді, мынандай суықта жата бергісі келеді. Бірақ енді азаннан кешке төсекте жата бергенде болмайды. Ең бірінші адам сол кезде өзін жеңіп тұру керек. Бәлкім спорт залға, мысалы үшін, бір күн спорт залда өзін қатты қинайды, екінші күні адамның беті қайтып қалады. Сол кезде де өзін жеңіп адам бару керек. Болмаса жаңадан бір әндер, мысалы үшін, басында қызығушылықпен келеді барлық адам бір затқа. Кейін оның қиын жолдарын көргеннен кейін бір беті қайтып қалуы мүмкін. Сол кезде адам өз-өзін жеңу керек, сол жұмыстың барлығын жасағанға. Енді бұл айтқан кезде дін жағынан алып қарасақты, жихад дейді ғой, адам өз-өзімен күресу деген сөз. Адам баласы әрқашан өз-өзімен күресу керек. Енді біреулермен емес, ең бірінші өзіңді жеңсең, сол жеңісті болады деп ойлаймын. Дұрыс айтасыз. Енді осы тұрғыда сізге ең үлкен мотиватор не нәрсе, немесе кім дейін? Енді бұрында бір ұлы ғалымдардың, бір тұлғалардың бір сөздерін бір девиз қып алып, солай бұрындар бойдақ кезде, жас кезде айтып жүрдік қой. Маған осындай сөз мотивация береді деп. Ал енді барлық мотивация осы жанұя менің. Азымда тұрам, олардың жаңағы пыр-пыр етіп, ұйықтап атқандарын көріп, маңдайларына сүйгеннен кейін барлық жұмыс солар үшін, барлық жұмысым солар үшін арналады. Ерлан, сіздің спорт залға жиі барып жүргеніңізді соңғы кездері байқап жүрміз. Ал Баян, сіз ше спортқа қалай? Осы кісіне езіп. Иә, Баян, шында да екі баладан кейін әп-әдемі дене сымбатымен отырысы жалпы. Қалай тез өзіңізге келдіңіз? Енді мен бүгінгі күні өзімнің қалпыма келдім, толық деп айта алмаймын. Бірақ та жаңағындай еңбек барын, еңбек демекші, мен де негізі спорт залдан шықпаймын. Енді спортпен айналысқанда да жаңағындай адамның беті қайтып қалмау үшін өзіне бір көңіліне, өзінің сезінуіне бір ыңғайлы, өзін жақсы сезін алатындай, денсаулығына пайда әкелетіндей бір спорттың түрін таңдап, сонымен айналысса, бір жағынан адамның көңіл күйіне де, екінші жағынан денсаулығына да, сымбатына да, барлығына жақсы әсерін беретін сөзсіз деп ойлаймын. Байқауымызша, сіз жүзуді үйреніп жүрсіз, иә? Жүзуді үйренгім келеді, бірақ та әлі де болса сол үйрене алмай келе жатырмын, білмеймін мен. Бұны үйрене алам ба, үйрене алмайым ба, бірақ та суды жақсы көрем, барғанда өзімше талпынып қоям. Білмейм енді, бірақ... Біздің баянына кеменің қасындағы якор болады өйтіп. Тастады сол сияқты сізге көмпен. Ерлан деп көмектестер жүреді, сондықтан қасында кеме ұқсап тартып жүреміз. Ал сізде енді спорт залдан қандай нәтиже бар? Салмақ тастадыңыз ба? Мақсат не барудағы? Мақсат балаларға үлгілі әке болу. Мақсат адам енді өзінің денсаулығына қарау, бізге денсаулық деген аманат қой. Сондықтан денсаулыққа барынша қарау керек. Мысалы үшін кейбір кісілер жаңағы ішімдікпен болмаса темекімен денсаулықтарын улап жатады, сол кезде таңқаласың енді. Біз ішпейміз, шекпейміз, соның өзінде әйтеуір денсаулығымызды күресіп жатамыз. Бұл кісілердің қашан уақыты болады екен деп. Бірақ енді осы эфирді пайдаланып айтып қалғым келеді. Спортпен айналысқан жақсы. Салауатты өмір салтымыздан айық дейсіз ғой. Ол сөз Маржан ханымның үйінде де жиі айтылатын сөз. Әрине, әрине. Енді құрметті көрермен қауымға айта кетейікші, біз тікелей эфирдеміз. Студия меймандарына хабарласып сұрақ қоюларыңызға болады. 261-55-05 біздің байланыс телефонымыз. Алматы қаласының коды 8-727. Ал біз әңгімемізді ары қарай өрбітсек. Жалпы дуэтте ғана емес, жеке ән жаздырып жатсыздар ма? Баян өзі жеке ән жазады, Алла қаласа, гитарамен. Енді Баян көбінесе өзінің репертуарындағы әндерін, яғни барлық жерде тірдей айтады, радиоға барады, сұхбат берген кезде, сол кезде гитарамен орындап кетеді. Бірақ радиодағы жаңағы жұмыс жасайтын кісілер айтады, осы үнтаспаны бізге қалдырып кетсеңіз, бұл әлі үнтаспасы жоқ, бұл тек қана тірдей жүрген жерде айтылып жүрген ән деп. Сондықтан сол бақта тағы да біраз әндер жазу керек болып жатыр. Бірақ оған дейін Баянның гитарамен айтылған бір жеке бір тәспасы шыққан болатын алғашында екеміз жұмыс жасап бастаған кезімізде. Енді тағы да бір әндері жиналып қалды, соны Алла қаласа шығарамыз. Баянның өз жанынан шығарған әндер ме бұл? Баян хан? сіздің әндеріңіз, иә? Ал Ереке, сіз сазгер ретінде ән шығарып жатырсыз? Ән шығарып жатырмын. Бағанағы естіген балапаным деген ән сол авторлық ән. Жалпы біздің дуэтпен орындап жүрген әндеріміздің барлығын жазатын автор Ерлан Орынбасаров. Енді ұсыныс тастап, жаңағы WhatsApp-қа өздерінің жаңағы сазгерлік қырларын танытқысы келіп әндер жіберіп жатады. Бірақ енді білмеймін, Баян да сазгер болғаннан кейін ба, мен де ән шығаратын болғаннан кейін ба, біздің репертуарымызға сырт жақтан көп әндер ембей қалып жатады. Енді әр адам өзіне шағанды іздейді, ол өзіне мінезіне, былай айтқанда, үйлесім табатын, дауысыңмен, тембріңмен, сондықтан бізге бір үйлесімділік табатын бір әндерді жиі ести қоймаймыз, сондықтан көбінесе өзіміз шығарған әнді айтатын шығармыз деп ойлаймын. Біздің дуэттік әндердің барлығы одан кейін біздің өмірімізге қатысты нәрсе. Әндерді тыңдап отырсаңыздар, енді өмірімізде болған жағдайлардың барлығын әндеттік. Енді қолқа салсақ деп отырмыз, өздеріңізге бір әннен үзінді, бір шумақ, бір қайырма, қосылып айтасыздар ма, жеке-жеке ме, өздеріңіз ақылдасып шешіп жеріңіздер осы жерде. Қап, осы жерде гитаран болмай тұрғана, десек те. Қап, дейміз, бірақ гитара жоқ деп. Қандай ән? Баян айт. Негіз анандайда енді бір... Таңертең ән айту қиын дейді әншілердің көпшілігі. Олай емес. Мысалысын, сіз шаштарызға барып, бір өтпейтін қайшымен болмаса қайшысыз шашымды алып тұр деген бір түрлі де, сол сияқты Баянға да гитарасыз ән айт деген бір ыңғайсызды болып тұр. Бірақ сонда да көрсін, е? Барлық қазақтың, мен ойлаймын, біздің көрермендер бірге қосылып айтатын шығар, себебі бұл халық әні. Айналайын ақ жүзің, айдан аппақ сендей жардау, ер жігіт қайдан таппақ дедім аяу. Көрген адам қасыңнан, кет алмайдау мұз үстінде, жүргендей тайған ақтап дедім аяу. Алмағаштың гүліндей-ай, текеметтің түріндей-ай. Өтіп дәурен бара жатыр, сізбен бізге білінбей-ай. Ай, бәрекелді, бәрекелді, бәрекелді. Осындай әуезді әндеріңіз үшін студияға келіп, әдемі әңгіме өткендеріңіз үшін сіздерге алғысымызды білдіреміз. Шығармашылық табыс тілейміз. Аман болыңыздар. Сіздерге де көп-көп рахмет. Осылай студияға шақырып, халықпен біздің арамызда алтын көпір болып, осылай бір сұхбаттасып отқанымыз өте қуаныштымыз. Творчестволық табыс тілейміз. Сұқты бағдарлама болсын. Рахмет, сіздерге де шығармашылық табыстар тілейміз. Әдемі әуезді әндеріңізді шырқай беріңіздер. Қадірлі көрермендер, бүгін студияда әдемі жұп, әнші жұп, Баян Нұрмышева мен Ерлан Орынбасаров. Қазір енді сөз тізгінін астаналық әріптестерімізге берейік. Астана әріптестер, кезек сіздерде. Рахмет, Берік, Маржан, шығармашылық табыс тілейміз. Алматыдағы әріптестерімізге алғыс айтып, қымбат телегөрмендер, біз Астанадан бағдарлама жалғастырамыз. Және дәл қазір көрмендерімізге арнап, әсем ән жолдағымыз келіп отыр. Баян, әсем ән тарту етсе көрмендерге. Әрине, міндетті түрде қадірлі көрермен, сіздердің көңіл-күйлеріңіз көтеріңкі болу үшін бүгінгі күндеріңіз сәттілік пен берекеге толы болсын деген үмітпен, ниетпен келесі әнді сіздерге тарту етеміз, қабыл алыңыздар. Арман арманға асығамын, шырқай бергім келеді ғашық әнін. Өмір деген бейне бір асау өзен, тебіренем толқимын тасынамын. Өмір деген бейне бір асау өзен, тебіренем толқимын тасынамын. Жетсек дейміз бақыт қуантып қайғысы мың жылыққан көңіл осы үміті үзілмейтін өмір осы сынаптай сырға баққан көңіл осы үміті үзілмейтін өмір осы сынаптай сырға баққан Сәрсенбінің сәтті күндегі Таңшолпан бағдарламасының аяқталуына санаулы секундтар қалды. Қымбатты телегөрмендер, біз сіздерді жақсы көретімізді тағы да бір қайталап айтқымыз келеді. Қымбатты көрермендер, бағдарламамызды аяқтаймыз және де ертең бейсенбі күні осы топпен өздеріңізбен қайта қауышатын боламыз. Қадірлі көрермен, еліміздегі басты арнаны таңдағандарыңыз үшін 7-ден 10-ға дейінгі назарларыңызды біздің бағдарламаға бөлгендеріңіз үшін шығармашылық және техникалық ұжымның атынан басып алғыс айтамыз. Сіздермен бірге болған әріптестерім Гүлнұр Оразымбетова, Жансерік Пейсеев және мен Баян Бақ келді. Әр шаңыраққа бақ келсін және ол баянды болсын. Біз сіздерге тек қана бақыт тілейміз және еліміз қуатты, әр күніміз шуақты болсын деген әдемі тілектер айтудан жалықпаймыз. Бүгінгі күн берекелі, сәтті болсын. Қымбатты телегөрмендер, Қазақстан ұлттық телеарнасы әр шаңырақта қосылы болсын. Аман болыңыздар.